малайым көзге көрінбейтін қара түнек мысқалдай салмағым жоқ жеп женімен қол аяғым қанат секілді жайылып бастым зымыранның тұмсығындай болып тік шаншылып қара түнекті қақ жарып ұшып келемін ғарышта жүрмін бе білмеймін әйтеуір сұмдық жылдамдықпен кетіп бара жатқанымды сеземін әлденуақта көз ұшында тебеннің жасуындай бір сәуле пайда болды соған қарай зымырап келе жатырмын манадан бері маңайымның қара түнек болғаны туннельдің ішінде келе жатқан екем ғой деген ой келді әйтеуір шексіз бір дәліздің бойымен келе жатқандаймын жарыққа жақындаған сайын көлемі де ұлғайып барады көп ұзамай бір тылсым дүниеге іне кеттім екі аяғым кәдімгідей қатты жерге тиді жан жағыма қараймын жап жасыл жазық дала өрнектелген жасыл кілем дерсің құтты. әдегенде кіндік қаным тамған шәлкөде жайлауы ма деп қалдым бірақ аспанмен таласқан хан тәңірімен жоңғар алатауының сілемдері қайда кеткен алақтап жан жағыма қараймын деген кенет жібектей ескен саумал жел тынысымды ашып көкірегіме толып тамыр тамырымды қуалап ала жөнелді қандай ғажап сап ауа әп сәтте миымды тазалап жан дүниемді жадыратып жібермесі бар ма қалжырап қалған денемді күннің мейірімді шуағы мол нұрына ол шомылдырып жатыр қайда келгенімді білмей дал болып осымен қайда жүрмін деп ойлап үлгергенімше болған жоқ ғайыптан үкідей үлбіреген қос ару пайда бола кетті екеуін егіз дерсің бір бірінен аусайшы жұмыртқадай әппақ уыз жүзді қоңырқай қой көздерінен шексіз мейірім төгіледі аш беліне төгілген жібектей шаштарын ай шіркін етек жеңі мол ақ жібек мен мақпалдай қара шаштары самал желмен желбірей ойнап көзіңді арбайды әппақ қасықтай жалаң аяқтарының ақтығына таңырқап қараймын дегенше талшыбықтай бұралып майысып қана аға біздің әлемге қош келдіңіз деп адамша тіл қатты о тоба неткен жұмсақ та әуезді үн еді құлағыма жағып жанымды ел елжіретіп жібергені Қош көрдік қарындастарым мен қайда жүрмін деп сұрадым сіз мәңгілік дүниесіне бет алдыңыз тәніңізден бөлінген жаныңыз әруақтар әлеміне келді деді біреу осы сәт әлгінің мейірім төбе қараған жанарының шуағына баттым да кеттім бала кезімде анам осылай жақсы көріп қараушы еді сәтінше есімді жинап тәніңізден бөлінген жаныңыз дей ме деп шошып кеткем ойбай төртінші мүшелге енді ғана енгенде ештеңенің қызығын көрмей ең болмаса артыма ұрпақта қалдырмай мақұрым кеткенім бе қан қысымым көтеріле беруші содан соңғы жолға құлағанымнан тұрмағанмын ғой сорлы анам зарлап қалды әйелім не болып жатыр екен деп ойлап үлгергенімше екі қыз мені екі жағымнан демеп қайтадан қалықтай жөнелдік бір талай уақыт ұшып отырып бір жерге қонғанымызда жапырлап жүрген адам қарасы көзге шалынды бәрі де әппақ киінген кебін деген осы болар деп ойладым еркек әйелін ажыраталар емеспін бәрінің басы тап тақыр шаштарын жалтыратып алғызған орталарына араласа бердім үр ме періште ме әлгі екі қыз көзден ғайып болған әкем жеті қат жерден кейін жеті қат көк болады деп отырушы еді мен сол жеті қат көкте жүрген шығармын деп долбарлап жан жағыма алақтап қарап келе жатсам алдымнан мектепте бірге оқыған сыныптасым мен шыға келмесі бұл. бұл өліп қалғалы қаш жан отыз жылдан асып кеткен шығар таң қалғаннан көзім бақырайып состип тұрып қалыппын өзі сол баяғы өрімдей қыз қалпы шашына бантик байлаған үстінде мектеп формасы бойы ортадан төмен екі көзі тұздай екі беті анардай денесі тығыншақтай күлегеш сары қыз болатын саусағыңды көрсетсең күлетін денесі тырсылдап түртіп қалсаң жарылғалы тұратын сары қыз піскен дарбыз деп мазақтайтынбыз әкелеріміз аталас болған соң мені бауыр тұтатын деп мені көргеннен қуанып айқайлап келіп бассалды дәмеш ау деп мен де жылы шырай таныта қалдым арғы жағымнан оның баяғыда қайтыс болып кеткенін ойлап қорқып та тұрмын сонда да ілтипат білдіріп қалайсың деп қоямын менен несін сұрайсың біліп тұрып өзің қалайсың ана дүниедегілерден қандай хабар келдің? дейді кәдімгідей мені әңгімеге тартып о дүниедегілер бізді ана дүниедегілер дейтін сияқты баяғыдай басын бұлғаңдатып жанары жайнаңдап оң аяғымен жер тепкілеп тұр баяғыда осы дәмешті зорлап кетіпті деп естігенде апам өзінің жеңілтектігінен тапты несі бар еді солармен бас дегені есіме түсті не хабар бар дейсің әркім өз нәпақасын тауып жеп жүрде деймін жалпы мен сөзге жоқ адаммын оның үстіне өзім шошып тұрғанда жер үстінің әңгімесін қайбір сапыра қояйын өзімнің өліп о дүниеде жүргенім мынау оған сенбейін десең осыдан отыз жыл бұрын о дүниеге аттанып кеткен дәмешпен әңгіме шертіп тұрған соң қалай сенбейсің неге менің алдымнан сен шықтың өлген адам жәннатқа не тозаққа барады деуші еді ғой деп өзіне қарсы сұрақ қойдым сәрсен сен менің ажалымнан бұрын қорада арқанға асылып қалғанымды білесің ғой өзіне өзі қол жұмсағандар мына жүргендер сияқты екі дүниенің ортасында қалып қояды екен солай сандалып жүрмін деп шақты ана дүниеден келген өзің сияқты таныстарымды осылай қарсы аламын оларды мүңкір мәңкірдің талқысына алып кеткенше жолығып қалам жаным әлі жай таппай жан ұшырып жүргенім осы сәрсен ау деп жерге қарады есіме тағы осы дәмешті жерлеуде ауыл молдасы жаназа шығармаймын деп әлек салғаны түсті әке шешем сұмдық ай молда ата жаназа шығармаймын ата баба қорымына қойдырмаймын өзіне өзі қол салған харам депті деп келген дәмештің ата анасы қызынан айырылғандарын естіп аңырап жайлаудан түсіп ауылдағы ағайындары сабырға шақырып жас бала әлі ақылы кірмеген ғой артын ойламай өз өзіне қол жұмсады мүмкін кеткен шығар жерге деп молда атаны жаназа шығартуға көндірген екен кеңес өкіметінің заманы қожа молдалардың әрең күн көріп жүрген кездері Кәмінеспін дегендер қызыл билеттен айырыламыз деп өлім шығарған жерге бармайтын ауданнан мілиса шығып жағдайды тексерген соң ауылдың фельдшері мәйітті қараған екен қыздың зорланып абыройынан айырылғаны нақтыланыпты қыз зорлаған күдіктілер ауылға құрылыс жүргізуге келген студент отрядының жігіттері екен бір екеуі жауапқа қаладан олардың жетекшілері келіп қыз зорлады деген айыптан арашалап істі жылы жауып тастапты та ақырында студенттердің ала жазда еткен еңбектері еш болып бәрі көк тиынсыз кері қайтарылыпты Күнді күйіп жүріп студенттердің салған үйлері мен қораларын колхоз басқармасы өз есептеріне енгізіп қаржысын қалтасына басыпты ел біраз уақыт осылай шуласқан менің ойымды бөлген дәмеш бауырым сендер мен өлгеннен кейін қарындастарыңның намысын жоқтап сол жігіттерді ең болмаса бір сабап алмадыңдар ма деп жоқшысына жәудірей қарат жанарым мен жерді тесіп біз жан жақтан жиналғанша студенттерді қайтарып жіберіпті еңбектерін төлемей дедім бар тапқаным шынында біздің сыныптың ұлдары қарындасымызды аяп зорлықшылдарды жазаламақ болып жиналып жатқанда шу шықпасын деп ауылдық кеңес төрағасы студенттерді бір түнде алматыға қарай көлікке салып жіберіпті жау кеткен соң қылышымды тасқа шап дегендей бес жігіт қайрап қала бергенбіз кейін қолымыздан келгені барлық сыныптастар жиналып дәмештік жас топырағының үстіне азагүл қойып қыздар жылап ұлдардың көмілі босап ауылдың тау жағындағы зираттан жаяу қайтқанбыз өмірдегі болатын неше түрлі сұмдықтың басын солай ерте көргенбіз біз мектепті бітірген жылы жазда ауылға студенттік отрядтың жігіттері келіп малшыларға қора қопсы салыпты олар тыныш жүрмей кешке қарай ауылдық клубқа келген қыздарды айналдырып ермек етеді сол жазда серілердің екі үшеуі топталып біздің дәмешті зорлап кетіпті ол кездің қыздары оң жақта еркелеп жүргенде періште қалыптарын сақтайтын құтты орнына қонатын кезі келгенде қызғалдақтай үлбіреген пәк қалпында шымылдыққа енетін болашақ жарына алғашқы түні аманатын тапсыратын сондай жауапкершілігі бар қазақ қызы ең алдымен өзінің адалдығын сақтап ақ босаға аттайтын Зорлан қалған дәмеш енді қай бетіммен болашақ жарымның ақ төсегіне барамын деп қорланып кетсе керек өзіне өзі қол салудан тайынбапты мал қораның ішінде асылулы тұрған қызды бірінші болып сиырды өріске айдауға шыққан көршінің жас келіні көреді Келінің тілауызы байланып қора жақты нұсқап жылай бергенінен атасы келіп қараса біреу асылып тұр екен дейді қария жаңқылтасындағы бәкісін суырып алып астапыралла біз бсіміллә деп жіңішке жіпті қиып жібереді әке шешесі жайлауда малдың соңында жүргенде ауылдағы үйде жалғыз қалған қыздың мәйітін ешкім көрмеген ауылдық фельдшер келіп асылып тұрғанына үш күн болған деп нақтылап мілиса шақыртады ел улап шулап жүргенде алғаш көрген келін шошынғаннан кешке қарай ішіндегісін тастап қояды шошаңдаған албасты өзі кеткенімен қоймай тұқымымды құртып кетті деп жас келіннің енесі ауланы басына көтеріп жылап қара жамылып отырған үйге барып шу шығарыпты қой айналайын сенің келініңнің құрсағына жомарт алла тағы берер мына қыршыннан қиылған қыз енді бір жола жоқ қой деп абысындары көрші әйелді әрең сабырға келтіріпті дәмештің жалған дүниеден жазықсыз да мезгілсіз өткен ауылымызда біраз әңгіме болып әже аналар қыздарына қатал қарап әке атаулы осыдан жаман атың шықса атып өтеп қыздарына сол дәмештің жаны жай таппай екі дүниенің ортасында әлі жүргені мынау менің мардымсыз жауабым жақпады ма әлде бұл жақтың тірлігі сондай ма кенет дәмешім менімен қоштаспастан көзден ғайып болды қайтадан жалғыздан жалғыз жан жағыма алақтап қарадым да Өз күйіме енді ғана назар аударғам үстімде ауруханадағы ақ желбе аяғым жалаң жағымды сипасам сақалым өсіп кеткен екен алақаныма инедей қадалды басымды ұстап көріп едім шашым да қауғадай көзім де қанталап кеткен шығар қаным көтерілгенде көздегі тамырларым жарылып жаралы қасқырдың көзіндей болып кететіні болушы еді деген ой келді маңайымда тырс еткен тірі жан жоқ бір кезде алдымнан құйрығына қалбыр байланған ала мысық пайда бола кетті алдыңғы артқы екі аяғынан тік тұрып құдды адам құсап маған мөле оның мына түрін қызық көріп тесілген күйі тізерлеп отыра қалдым жанарын жанарыма қадап тұрып әлекетің шошына қалып сен қайдан жүрген жан иісісің дедім мен баяғыда өзім құйрығыма қаңылтыр қалбыр байлап оған жанармай шыланған шүберекті тығындап от қойып өлтірген ала мысықпын деді кәдімгідей тіл қатып қой ол сұмдықты ойлап тапқан арғы көшедегі қадыр деген әпербақан еді ғой дедім ялғанымнан күмілжіп ойлап тапқан ол болса сол сұмдықты мына қолыммен жасаған жасаған сен болатынсың бармақтай кезіңнен істемейтін бәлең жоқ еді құйрығыма байлаған қалбырдың өртінен қашып өкпем күйіп жүріп өлдім менің қарғысым балаларымның обалы сені жібермеді суыр біткеннің ініне су құйып балаларын тұншықтырдың иттерді төбелестіріп қораздарды таластырып қан жоса етіп өлтіретінсің ұшаша мен торғайларды қан шақырдың. ер жете келе аңға шығып қырдағы қоян мен қырғауылға жаудай тидің түлкі мен қасқырдың қанын судай шаштың солардың бәрінің артында әлі жетілмеген күшіктері қалғанын ескермедің хайуан болса да оларды бір жаратушы жаратты сен обал сауапқа қарамадың деп алла мысығым тоқтар емес құдай ау о заманда бұл заман мысықтың адамды тергегенін кім көріпті мысықтың алдында мүсәпір болып отырғаныма намысым келіп әй алла мысық хайуан өлтірген жалғыз мен бе екенмін еркек болған соң қолыма мылтық алып аңға шықтым ел қатарлы аң ауладым оның несі ерсеген. деп ақтала бастадым ел аң ауласа шамалап аулайды сен қырып салатынсың хайуанның еркек ұрғашысына емшегінен аққан сүтінің обалына қарамай сұлататынсың атылған хайуандардың аштан өлген балаларының да обалы сенің мойныңда кетті содан бір перзентке зар болып жүрсің мынау артыңда ұрпақ та қалмады деп мысығым жер жебірмей жетіп барады шыдамай атып тұрдым менен шошынған ала мысық құйрығына байланған қалбыры қаңғырлап безе жөнелді оңбаған жан жарамды тырнап кеткенін қарашы шындық қашанда ашы ғой бір перзентке зар болып жүргенім өтірік пе апам да жалғызыма келгенде неге тарындың аллам сормаңдай балама бір шик өкпеңді қисаңшы деп еңірегенде етегі толатын ешқайсымыз қайсымызда соның арғы себебін тіп төркінін қазбалап көрмеппіз мына ала мысық менің көк түйнек кезімнен хайуанат атаулының қанын судай шашып тұқымын тұздай құртқанымның өтеуіне өзім тұқымсыз қалғанымды бетіме шыжығырып басып кетті енді ол қатемді қанша зар илесем де жөндей алмаймын анам сорлы жылай да жылай көзінің ұры қайтты Пұшпағы қанамаса да қыздай алған жарым ғой әйелім қара жамылып жалғыз отырған шығар жаным құлазып басым ауған жаққа тарта жөнелдім жол ұзап барады алдында жер басып жүргендей едім бір кезде байқасам көкте жүрмін айдын шалқар көлдің үстінен ұшып өттім төменде ағаштарының басы аспанмен таласқан жайқалған бақ көрінді қайтадан жерге түсіп жасыл қыратқа келдім бақтың ортасында алаңқай бар екен оның маңайындағы түрлі түсті гүлдерден көз тұнады әлгі жердің хош иісі қандай қатарлап бірнеше сәкі қойылыпты біріне барып аз кем демалайын деп жақындадым мен сияқты ақ кебін киген біреу ары қарап отыр ала мысықтан басқа тірі жан көрмей ішім мен оның сырт жағынан жақындадым желкесінің күжірейгені тақырлап алған бас құйқасының қатпары мен құлағының бас терісіне жабысы біткені о тоба жиырма жыл бұрын жол апатынан қаза болған әкемді есіме түсірді сәкіге жақындаған сайын ит жүрегім елжіреп барады не болса да жанына барайын кім болса да тілдесейін деп шештім сол сәт дүниенің қорлығы мынандай ғажайып өлкеде тірі жанды кестірмеу екен деген ойда да жылт етіп сөйтіп мысық табандап сәкіні айналып алдынан шығып ана кісіге көз тастаймын дегенше тіл аузым байланып қаттым қалдым әкем ол да маған аласа мол жанарын тіккен сол кәдімгі өзімнің туған әкем мен талғардағы ауыл шаруашылық техникумын бітіріп одан үйленіп енді қатарымның алдына түстім бе дегенде егін басында тракторы аударылып асында қалып бақилық болған Содан артымнан ерген қаздай тізілген бес қарындасым мен анамның жауапкершілігін мойныма алып қала бергем мына отырысында сол қалпы түк өзгермеген сүйекке түскендер басы шынжырт табанның астында қалып түрінен түк қалмапты. шошып қалар деген соң біз байқұс әкемізді соңғы рет көре де алмадық содан бір жеті бұрын жер жыртуға кеткен әкемізден осындай жағдайда көз жазып қалған едік Алда қайран әкем мына отырсында сап сау басы да бүтін мен жақындағанда орнынан көтеріліп сәрсен сені мұнда қандай жел айтап келді деді салғаннан түрі, -түрі кіреп тұр баяғыда жақтырмағанда осылай қарайтын амандасарымды не сұраққа жауап берерімді білмей сасып қалдым. Кім білсін есімді жисам осы жақта жүрмін ғой дедім бір кезде тілім шығып ақталғаным ба білмеймін Ә, балам, әй балам ай өмірі асығып бастаған тірлігіңді соңына жеткізбей жүретін ұшқалақтығың бар еді бұл жолы да сол кейпіне келіпсің деп налып орнынан тұрып кетті ассалаумағалейкүм көке деп қос қолымды ұсынып едім естімегендей мән бермеді әкем басын шайқап орнына қайта отырды неге жазып қойғанымды түсінбей басым қатып жанына жайғастым әй дәлдүрүшім әй дәлдүрүшім ай сені атқаратын қанша шаруаң бар бәрі қалды артыңда ең болмаса тұқым тастап барып келмедің бе деп дәл баяғыдай қазан басын шайқап тұр келініңіз бала таппаса қайтем дедім жер шұқып бала таппаса бала табатын қатын еге алмайсың сенімен қатар ана өтелбайдың баласы үш әйелінің әрқайсысынан үш төрт баладан топырлатып жатыр ғой қызметтен қуатын баяғы совет өкіметі жоқ шариғат жолымен некеңді ала бер асырайтын өзің бес баланы баға алмасаң неғып шалбар киіп жүрсің енді тұрсың мынау тұқымды тұздай құртып қайт кейін алдымен менің айтқандарымды құлағыңа құйып санаңа тоқып ал отыр мында деп сәл жылжып жаннан орын нұсқады жазған құлда жазық бар ма әкемнің жанына тізе түйістіре жайғастым бірде деп күректей алақанын жайып ондағы таяқтай саусақтарының бас бармағын бүкті бір деп мен де оның жасағанын қайталап бетіне қадалдым балам менің әкем тұсау тауып алсаң тұсауым шығады деп қорқып біреудің заты тұрмақ жерде көлденең жатқан ала жіпті аттамайтын сенікі емес пе алма деп маған да алдырмайтын мен саған дұрыс тәрбие бере алмадым ба мына сен жерде ен жатқан дүниені алмақ тұрмақ біреудің маңдай термен тапқан ақ адал нанын тартып алатын болып жүрсің қайдан пайда табам дегеннен басқа ойың жоқ аспандағыны алмап жердегіні жалмап келесің мен айтпасам кім айтады саған қазір сенің замандастарыңда дүние жинаудан бәсеке басталды ол дүние харам жолмен келіп жатырма, адал жолмен жиналып жатыр ма жұмыстарың жоқ Рекет болдыңдар рейдер болдыңдар әйтеуір жалмап жатырсыңдар қарғыстан да обалдан да қорықпайсыңдар соның жолында жүріп міне осы халге түстің миыңа қан құйылғанша қарамадың сол дүниені қалдыратын артыңда ұрпақ жоғында ойламадың қалды бәрі қарындастарыңның күйеулеріне жем болып деп қарасынан аласы көп көзімен тесіп жеп барады айтқанның жаны бар ұяттан жердің тесігін табалар емеспін енді олай жасамаймын дедім бала кезімдегі бір тентектік істеп қойғанда кешірім сұрайтын әдетіммен иә жасамайсың өліп жатсаң қалай жасайсың деп зекіп жіберді екінші деп таяқтай болған сұқ саусағын бүкті мен де өз сұқ саусағымды бүгіп бетіне қарадым табысыңның оннан бірін садақаға беруді ұмыттың садақаны сауыңда бер дегенді есіңнен шығардың намазға жығылмасаң да жұма сайын тобырға еріп мешітке жұма намазға барып жүргеніңмен молданың уағызы бір құлағыңнан кіріп екіншісінен ағып кетеді әйтпесе имандар айтудай ақ айтып жүр ғой ауылдың халқы түгелдей нанын жеп отырған жап жақсы наубайханаң бар табысың да тәп тәуір пайдасын қалтаңа баса бермей жетісіне бір рет жұма күні тұрақты сатып алушыларына тегіннан тара. қалған алты күнде олар басқа жаққа бармай ақшасын саған берет, деді әке өзіңіз күшті менеджер екенсіз ғой деп қойдым әй сен күлкіге айналдырмай тыңдасаңшы деді әкем әзілімді онша жақтырмай сол кезде біз саясында отырған жаңғақ ағашынан бір жеміс жерге топ ете түсті мұнда да жаңғақ бар екен ау деп еңкейіп алып едім әкем қой, бұл жерден дәм ауыз тиме жер бетінде шаруан көп деп қолымдағы жаңғақты қағып тастады енді үште деп әкем әңгімесін жалғастыратын ыңғай танытып ордан терегін бүкті көңілін жықпайын деп мен де үшінші саусағымды бүгіп қойдым үш әкем әр сөзін шегедей қадап былай деді анаңды меккеге апар анаңды үш рет некеге арқалап апарсаң да ақ сүтін алмайсың деген бар қазіргі езде арқалап апармайсың тез жеткізетін ұшақ бар Ананың ақ сүтін өтерсің өтемессің әйтеуір шешеңді апарып қайтсаңшы жақсылықты алдымен анана жаса дейді ғой барғанда қағбаның маңайында тағы басқа рәсімдерін жасағанда жетеліп жүрсең соны арқалағаным деп есепте деп маған анамды тапсырып тұрып дауысы сағыныштан болар сәл дірілдеңкіреп шықты мақұл көке деп бұл өтінішін шын ниетіммен қабылдадым достың алдындағы парыз дегенді де ұмытпа досқа адал бол соған байланысты бір тәмсіл айтайын деді де жылжып жақындай отырып екі қолымды жып жылы қос уысына салып жанарынан ерекше бір мейірім төге қарады әңгімесі сабақтады. сабақтадыгенде жатушының алдында жауап беретінімізді естіген шығарсың деп алды да менен жауап күтпей жалғастыра берді сөйтіп жаратушының алдында жауапталған соң жәннатқа жөнелтілген екі дос өздерінің үшінші серігінен хабарсыз болып тамыққа түсіп қалдыма деп қатты алаңдапты содан жаратқан ие келіп осылай да осылай жан досымыздан көз жазып қалдық ол мұсылмандықтың бес парызын адал атқарып жүрген досқа адал жан еді соны бізбен бірге жәннатқа жіберсеңіз болар еді деп куәлік беріп жаратқан иенің пенделеріне деген махаббаты сондай жамағат айтса сөзін жерге тастамайды екен ал ата анасы айтса қабылданбайтын көрінеді сөйтіп сол достарын жәннатқа алдыртыпты қандай жағдайда да қолдайтын сондай адал достарың болсын байқауымша сенде ондай дос жоқтың қасы деп айтқаным шындық па Дегенде жүзіме барлай қарады мен не дейін сөзі дәл келіп тұрса үндемей жер тесіп отырмын әкем терең бір күрсініп алып аманатын ары қарай айта бастады енді соңғысы тұқым жалғауды ұмытпа оның жолын саған мен үйретпеспін нәпсінің құлы болуды тоқтат ал мен енді ана тауда асып өз мекеніме кетемін сен фәниге қайт ол дүниеде бітпеген істеріңді бітір деп әңгімесін зілмен аяқтап сәкіден көтерілді таудың арғы жағында не бар көке деймін әуестігім ұстап онда бақи бар ол дүние бірнеше қабаттан тұрады мен соның жоғарғы қабатындамын көке адам өлгенде мүңкір нәңкүр деген періштелер сұрауға алады деуші еді мені әлі сұраған жоқ қой деп едім әкем оны қайтесің әлі көрге түспедің көресіңді көрмей көрге түспейсің деген осы амал дәптерің әлі жабылмаған соң періштелер сұраққа ал алмайды. қиямет қайымда барша жан сотталып күнәсі көптер тозаққа тасталады күнәсіздер жұмаққа барады екен бар енді жолың ұзақ деді әкетайым маған қимастықпен көз тастап енді қашан кездесеміз деп мен де қия алмай тұрмын мұнда адамдар қартаймай ма әкем әлі қырықтағы қалпында тіпті менен жас көрінеді екен ауылдағы оның құрдастары шал болып таяқ ұстап жүр енді кездеспеспіз таңда машқар күні болмаса деді де әкем көзден ғайып болды кәдімгі ауаға сіңгендей әп сәтте жоғалды түс болып қала бердім тұрған орнымнан кері бұрыла бергенім сол еді тағы да жарқыраған нұрға еніп кеттім көз алдымнан ес білгелі бергі өмірім кинодан көргендей өтіп жатты бір кезде жалт етіп бір елес өтті мезетте өтсе де таны кеттім талапжан құлын тайдай тебісіп өскен достарымның бірі 25-ке аяқ басқанша отау құрмай ішін болған кезіміз аласұрып екі иығымызды жұлып жеп жүргенде осы талапжанның ажалына себепкер болғанмын елесін көргенде қорқыныштан жүрегім тоқтап қала жаздады қазір жаныма жетіп келіп мені рысқали екеуің өлтіргенсіңдер деп жағамнан алса қайтем онсыз да кей кездері есіме түсіп кетсе жан дүнием құлазып қолым қанға былғанбаса да жаным қанға бөгіп қалғандай аласұратыным болатын бағанағы әкеме деген сағыныштан жұрнақта қалмай жүрегім аузыма тығылып досыммен кездесіп қалуға жүзім шыдамай бұлар адан қаша жөнелдім ол оқиға былай болған еді ел бір жүйеден екіншісіне ауысып сеңдей соғылысып жатқан уақыт болатын бір жағынан еліміз отарлы қамытынан босат деп қуанамыз бір жағынан аш құрсақ қиын кезең еді әл қуатымыз нашар тұрмыс жағдайы кемісе ұры қары көбейетіні белгілі емес бір бірінің қолында барын тартып алып бермесін ұрлап реті келсе алдап әкетіп жатқан кез Бізде де пе ауылда не жұмыс жоқ не көлденең табыс жоқ жүрген соқталдай үш жігіт мен рысқали және талапжан мал ұрлығына кірістік Барын ташылардың қалдығы деген топ құрдық мал деген қазақтың күнкөрісі мал ашуы жан ашуы деген атадан қалған сөз бар ұрлық жасағанда аясын ба қолға түссек өлгенше таяқта жеп жүрдік өз ауылымызға сыр алдырсақ оңбаспыз елден бездіріп жіберер деп сақтанып көрші ауылдарды аңдып қолға түскен малын жасырып сойып базарға шығарып жүрдік өзіміз сатпаймыз арзанға өткізіп кетеміз сөйтіп жүрген бір жорықта пәлеге тап болдық таудың етегіндегі алыстау дардамты деген ауыл бар еді сол бағытты көздеп біраз күндік жоспар құрдық жылқы ұстайтын ақсақал ауылдан шетте отыратынын естігенбіз үшеуміз жаяу барып үш жылқыны қорадан шығарып алып жайдақ мініп қашуды ойластырғанбыз ақсақалдың үй іші шырт ұйқыда дедік өзімізше сөйтсек олар түн жарымға дейін теледидар көреді екен үндінің сабында сериалын көріп ұзақ отырған әйелдер жағы кезекпен сыртқа дәретке шыққанын қызықтадық қызылкөз пәле шалда шығып қора қопсысын айналып жүріп алды біздің кемізді құртып барып қақырынып түкірініп баспалдағынан көтеріліп сыртқы есігінің ілгегін ішінен сыртылдатып салды жатын бөлмесі болар ұзақтан өшпей тұрған жарықта сөнді әбден ұйқыға кетсін деп тағы отырдық шөп қораның маңында мысықтабандап түн қараңғысында қораға кірдік үшеуміз үш жылқыға шылбыр салып жетектеп шыға бергенде ой әкеңнің деп бізге боқтай ұмтылған үлкен кісі тағы бір сойыл ұстаған жастауын көре жылқыны тастай салып үшеуміз үш жаққа тырқырай қаштық әу баста қолға түссек бөліне қашуға келісіп қойғанбыз екеуі аттандай тап беріп бізді біраз жерге қуып салды талапжаннан көз жазып қалдық біз қуғынға түскенде ол да бұқпантайлап қашып шыққан болар дегенбіз рысқали екеуміз ауылдың итін шулатып аяғымыз аяғымызға тимей сыртына өкпеміз күйіп шығып бір бірімізді тауып алдық таң қылан бергенше дәу дарақты қалқалап күздің суығында дірдектеп талапжан келіп қалар деп күттік осылай тұрсақ мал өргізуге шыққандардың көзіне түсерміз деп жыра жыра сай саймен өз ауылымызға қарай тарттық оған бірдеңе болды әйтпесе бір жетер еді деп екеуміз үйге келіп жатып қалдық ертесіне апамның ойбай мен әкемнің аузын толтырған боқтығынан ояндым бесің кезінде ауданнан міриса шығып бізді ұстап алып кетті сонда білдік талапжан қораның маңындағы аранға түсіп кетіп ұсталыпты сорына орай аран түбінде жатқан қазыққа қадалып қабырғасы тесіліп жарақат алыпты ақсақал қансырып жатқан талапжанды ауданға ауруханаға апарып біздердің аты жөнімізді сұрап алып аудандық мілисаға арыз түсіріпті сол жарақаттан талапжан досымыз алмады. белінен керелеңдеп жүретін болды досымыздың мүгедек болып қалғанына өзіміз кінәлі сияқты ішімізден тынып жүрдік қашанғы сандалайық үшеуміз де ауылдағы көз салып жүрген қыздарға үйлендік талапжанның сақирасы мүгедек жігітке тигісі келмей қиқаңдап еді рысқали екеуміз артына түсіп жанын қоймай жүріп досымызға қостық сөйтіп күнәмізден сәл де болса жеңілдегендей болдық келер жылы ырысқали мен талапжан перзент сүйді мен келіншегімді алып қалаға тарттым бір күні ырысқали хабарласты талапжан баяғы мертіккеннен бойын тіктей алмай жатып қалған екен омыртқасы шіріп обырға айналып кетіпті көңілін сұрап шама келгенше көмек беріп қайтайық деді әйелдерімізді безілдетіп тығып отырған қаржыны қалтаға басып ауылға келдік келгеніміз бар болсын шешесі жалғызымды осы күйге түсірген екеуің деп иттерімізді басымызға қаптап қарғап сілеп дарбазасының алдынан қуып шықты досымызды көре алмай көрші қолаңға мазақ болып сүмірейіп өз қара шаңырақтарымызға барып қондық ертесіне кездесіп жеңгемізге айтып талапжанның келіншегі сағираны шақыртып алып қолымыздағы барды бердік жаратылысы момындау жан еді орамалын тістелеп жылай береді өзі аузы мұрыннан шығып тағы босанайын деп жүр екен өгіздей денсаулығы бар мен бес жыл болды қатыныма әлі бір бала таптыра алмай жүрмін Керелін деп жүріп қайтып арты артынан бала жасап жүрмін ау деп ішімнен қызғаныштың қызыл иті үріп қоя берді пендешілік дегенді қойсаңызшы жанымен алысып жатқан досыма құдайдың берген қос перзентін қызғанып қалаға қайттым көп ұзамай талапжан өмірден өтіпті деген суыт хабар жетті екі баласы ес кірмей жетім қалды жиырмадан енді асқан сағираш жесір атанды жалғыз ұлдан айрылған кемпір шал естуімізше дүниеден өткенше рысқали екеумізді қарғап өтіпті жеті атаға жететін қарғыс қойсын ба менің қатынымның пұшпағы қанамады арасында өзімді тексеріп көрейін деп қызға да есі көрген қатынға да бардым қанша үміттенсем де олардың ешқайсысы мынау сенің балаң деп қуантпады рысқалидың қыздары сау болып туылды да жалғыз ұлы даун деген сұмдық аурумен дүниеге келді қатынымды бала таппадың деп қуып жіберейін десем басқа қатындарға бала тапқызып жарытқан жоқпын сонымен пұшайман болып жүр едім ғой о дүниеге аттанғанша бағанағы жерде талап мені көрсе түтіп жер еді ау мені жастай жер жастандырып өзің жер басып рақатын көріп жүрсің деп кінәлар ма еді қатыгез жат бауыр тірі жанға көлеңкесі түспеген жексұрын болған менің бақиға да керегім болмады да әни дүниедегі пенделердің ортасына қайта оралдым есіме үлкендердің жақсыға жүрмек жоқ құдайға да жақсы адамдар керек алдымен деп ет жақындарымен жақсы жандардан айырылып қалғанда қимастықтан бір бірін сабырға шақыратындары түсті осымен камаға түсіп ессіз жатқанда ешкім жақсымыздан айырылдық деп қан құсып егіле жыламаған шығар анамнан басқа Кіндігін кесіліп ұрпақсыз қалатын болдым деп сарсаң түңілістен қабағы жазылмайтын қатынымның да маған бауыры езіліп қайғырмасы анық сүрінгенде сүйтін таяныш болар іс түскенде іздейтін кімім бар еді қарындастарым жыласа жылаған шығар әй қайдам оларға да менен гөрі қойындарындағы байы жақын екенін көріп жүрмін ғой әкем де атадан жалғыз болатын мен де соңынан бауыр ермеген тұлдыр едім ол аздай тұқымды менімен тоқтатып өзім тұздай құрттым үлкендер пәне жалғанның баяны жоқ деп отыратын осылай сан сабала ойда жатып кеше бесінде бақидан қалай қайтқаным түсті жанарымның алдына ақ шымылдық тартқандай болып тұрды да кірпіктерім әрең қимылдап көзімді қалай ашайын десем де әлім келмей іштей бір арпалысқа түстім дір дір еткен кірпіктерімнің арасынан біраз уақытта саңылау көрінді де ұлғая түсті сөйтсе адам жанарының жарқ етіп ашылып жарық дүниені көруінің өзі үлкен күш болады екен әншейінде жер түбіндегі бәлені еститін құлағымыз мұндайда сұмдық шолдың арасынан адам дауысын ажыратудан қалады екен есін жиды оралды деген дауыстарды еміс еміс естіп кірпігім бір қағылғанда әпақ төбені көріп қалдым күллі денем зілбатпан қимылдамақ тұрмақ миыма денені қозғалту керек деген ой кіріп те шықпайды басым еңзен, оң жақ білегім дыз ете білем Шынде бір сұмдық жалым бар іш құрылысым өртеніп жатқандай сол өртті басатын су керек тілім таңдайыма жабысып қалған ба әлде әрі қарай жұтып кеткен бе су су деп айтуға икемге келмейді сірә да өзімде әл жоқ дүние ай бір мұсылман айтқызбай оғып аузыма су тамызып жіберсе ғой есімнен танып кетсең керек осылай есім кіресілі шығасылы болып жатып қанша күн мен түн өткенін білмеймін бір заманда көз алдымдағы перде сырылып, айналайын жарық дүние Алдымен көзіме түскені әппақ төбе сонда қадалып біраз жаттым содан соң жанарымды ары бері қозғап едім үлкен терезеге назарым түсті әйнегі жаңа атқан күннің шұғыласымен шағылысып тұрды оның екі жағына сырлып қойған көгілдір жібек пердеге қарап есім кіресілі шығасыла тағы бір жаттым ақырындап санам оянып білегіме ине сұғылып аспалы бөтелкелер арқылы дәрі тамшылап маған өмір сыйлап жатқанын көрдім де ауруханада екендігімді түсіндім дыбысымды шығарып тірі екенімді білдірейін десем аузымдағы желім түтікше ерніме жабысып аштырмады мойнымды оңға бұрғанда қара жәшік көзіме түсті оның бетіне түсіп жатқан иір сызықтар құдды менің ендігі тағдырымды жаңадан жазып жатқандай құпия өрнекпен ирелеңдеп барып екінші бір шетіне жеткенде лезде жұтылып кетіп жатты маңайда тыныштық таң алды сірә күллі аурухана ұйқыда болса керек атқан таңмен бірге мен де жалған дүниеге қайта оралдым пендесі азап пен тауқыметтен көз ашпайтын бұл жалғанның есігін осылайша тағы бір рет аштым алайда тірі екеніңді сезіну де бақыт екен жүрегім атқақтап соғып қуанып жатқандай қайырлы күн деген әйел дауысын анық естідім араға тағы бір жеті салып мені жай палатаға ауыстырды Камадан шығып аяғынан тұрып кететіндер сирек болады «Бақтың зор жігіт екенсің аман бол деп емдеуші дәргерім қалтаңдап кетіп бара жатқан менің соңымнан қарап тұрып қалды сүйегі шығып иығы қушиған әйелім демеу болып екеуміз сүйретіле есік алдында күтіп тұрған таксиге міндік аурухананың дарбазасынан шыға көлігіміз алды артына қарамай құйғытып ала жөнелді мұнда екінші түспесем екен алдымда әкем тапсырған қанша шаруа тұр деп алып шыққан менің көңілімді айтқызбай ұққандай тізесіне құс жасты қойып әйелім мені баладай алдында әлтилеп келед даладағы жайнаған дүниені көргім келіп жатса да әлі бойымда әлсіздігім бар болған соң дымымды шығармай үшпіктеліп жатқан қалпымда үйме келдім о қу жалғыз амансың ба салдырап сүйегің қалыпты ғой сорлы балам деп зарлай қарсалған алған ет жеңді анамның болып ішілген хамзаулының ішіне кіріп кеттім десем артық айтқаным болмас әлемдегі жаныма ең жақын жалғыз иіс анашымның иісі жан дүниемді баурап басым мен зең болған қалпы құшақтаса төрдегі үлкен диванға құладық үй мынау мені алып жықты деп анам байқұс бала кезімдегі бір ойынымды есіме түсіре менімен қисая кетті де қайта басым көтеріп арт жағымызда қалған екі үлкен құс жастықты менің басыма қарай тартты асханадан жылқының жас еті мен қазының иісі бұрқырайды бөлменің ортасындағы ақ дастарханды үлкен үстелдің үсті толған тағам мен жеміс үй іші маужыраған тыныштықта анда санда анашым ғана маған сөйлеген болады менің әлсіз дауысымда ауырлап қалған құлағы бірде естіп бірде естімейді жұқа көйлегінен иығы шодырайған елім, бұратыла басып шәркеі баяу тырпылдап кіріп шығып шай әзірлеуде балалы базар баласыз үй мазар деген шындық екен ғой қымбат жиһаздар мен алтындатқан дүние мүліктің түк құны болып тұрған жоқ осы үйде балалар шулап апам ортасында арқа жарқа болып отырса ғой менің ауырып шыққанымда да білінбес деп ойладым шаңырағым қандай көңілсіз еді сүйретіліп дастархан басына келдім үшеуміз ошақтың үшбұтындай болып шошайып отырмыз менің тамаққа тәбетім жоқ тек сорпасынан ғана ауыз тиіп дәрілерімді түгендеп іше бастадым ортаға қойылған бір табақ еттен шешен мен әйелім ғана түрпектеп жеген болды ет етке сорпа бетке деп апам қос кесе сорпа ішті әңгімеміз де жараспады апам ішін жалын өртеп жатқандай үкілей береді мен ауырғалы өзі шөгіп қалған ба әкемнің анаңды мекеге апар деген аманаты есіме түсті әйтеке бей айтқан екен алты атасын арқалап жүргенді кім көріпті жеті атасын жетелеп жүргенді кім көріпті деп сол айтқандай әкемді ұшпаққа шығармасам да осыдан айқа тұрып кетейін анамды арқаласам да меккеге апарам аманда деп іштей тас түйін бекіндім үшеуміз осылай көңілсіз тамақтанып отырғанда есі қоңырауы шырылдап қоя берді елең ете түстім апам кенжетай шығар деп мойынын есік жаққа созды әйелім есік ашуға жүгірді әже әже деп кенже қарындасымның егіз ұлдары аттандап кіріп келе жатты үштен енді асқан қос тентектің келгені үйімізге шексіз шаттық келді. күйеу балам мен қарындасым бірге келді үйдегі әр затқа жан біткендей бағанадан көмескілеу болып тұрған шандар самаладай жарқырап қоя берді мен де балақандардың періште күлкісінен бойыма қуат құйылғандай басымды көтеріп олардың әр қызығына мейірлене қарап отырдым анамның да маңдайының әжімі жазылып жанарынан нұр төгіліп екі жиенін қызықтап қалыпты әйелім екі қошақанға ананы жейсің бе мынаны жейсің бе деп әбігерге түсті осыдан аяққа мініп кетейін шариғатпен некелессем де бір жас кеншекпен бас қосып алладан бала тілеймін деп қойдым әкемнің тағы бір аманатын іштей еске қыстай үй мен аурухананың арасында ем алып шипажайдан тағы қуат жинап көктемде нен шыққан аюдай болып маймаңдай басып наубайханама келдім адамдардың көбі жел оңынан ескен өмірдің жақсы сәтінде қасындағыларға қызық қуанышты тең бөліспедіңдер деп кінәлауға шебер келеді ал сәл дауыл тұрса болды өз жанын сауғалауға көшеді дегенді естуші едім сол айтқандай наубайханада істейтін біраз адам мені бетімнің бері қарайтынына сенбесе керек басқа жерден нәпақа табуға кетіп табанын жалдыратыпты. Та. есепші мен қоймашы ғана алдымнан шыққан үшеулеп жүріп наубайхананы қайта қолға алдық самарқанның көк тасы еріп аспаннан рисалат жауған күні біздің наубайханадан жарықтық нанның хош иісі бұрқырап қызара бөрткен тәтті бөлкелер дүкен сөрелерінен менмындалады жап жақсы наубайханаң бар ауылдың халқы түгелдей нанын жеп отыр табысың да тәп тәуір пайдасын қалтаңа баса бермей жетісіне бір рет жұма күні тұрақты сатып алушыларыңа тегін тара. қалған алты күнде олар ақшасын саған берет, басқа жаққа бармай деген әке аманаты есімде жаңғырығып тұрып алған соң тура жұма күні наубайханамды қайта ашып үш күн қатарынан тегін тараттым содан бастап наубайханамнан адам үзілмей қол қарған ыстық нан ауылдастардың қоржындарын томпайтып өздері алғыстары мен баталарын жаудырып тіршілігімнің қайта басталуы кішігірім тойға ұласты төртінші күн дегенде нанды сатуға шығардым әкем айтқандай үш күн нан алғандар енді ақшаларын маған беріп наубайханадан адам үзілмеді адамның жақсы әрекеттер жасауға да жаман әрекеттер жасауға да туа бітті мүмкіндігімен қабілет қарымы жетеді деген әдәм қорқыттың сөзі дәлелденді бұрын ішім қулық ойлап тұрса енді адам баласына жақсылық жасағым келіп оныңды орындап ел алдында абырой жинай бастадым наубайхананың дүкенінен адам үзілмей оншақты шақты жұмыс жұмыстауып беріп өзімнің де берекемнің басы көрінді батаменен ер көгірір дегендей денсаулығым жақсарып бойыма қайта қуат құйылды жарты жылдан астам есіктің алдында қаңырап тұрған темір тұлпарыма қайта міндім жағдайым жақсарып еді маңайыма адамдар үйіріле бастады анамның қайтадан мейманасы тасып қара қатынымның қабағы ашылды алда кемнің жаратқан иенің пенделеріне деген махаббаты сондай жамағат айтса сөзін жерге тастамайды екен ал ата анасы айтса қабылданбайтын көрінеді сөйтіп сол достарын жәннатқа алдыртыпты сондай адал достарың болсын қандай жағдайда да қолдайтын деген аманатын жүрегіме түйіп маңыма үйірілген жандардан өзіме сенімді достар таптым дүниенің басы сайран түбі ойран демекші достар мен біраз сайранды салдық енді түбін ойран етпей әкем айтқан аманаттарды орындап ақырын берсін деп аңдап басып келемін. Аған келсе ардақтап атын байлағандай қонағын келсе құрметте көңілін жайлағандай тындырымды ісің болғанға не жетсін деп күн өткен сайын алға ұмтыла бердім жаныма үйірілген жақсы достарымды ертіп анамды тұлпарыма отырғызып жарымды жаныма алып ата бабаға құран бағыштап ас беруге ауылға тарттым үш көлік болып қарадаланы қақ жарып тізіліп келеміз әйелім әрең бір басымыз қосылғанда әңгімелесіп барайық деп мектепте бірге оқыған күлшар мен күйеуі асқар екеуінің көлігіне отырған ақ тұлпарымның тізгінінде өзім болған соң жауапкершілігім артып әсіре салмақты болып келемін үйде ертеден қара кешке дейін жалғыз болатын байқұс не айналып толғанар немересі жоқ не ауылдағыдай босаға тоздырар көрші қолаңы жоқ іші пысып жарылардаяқ болып қалыпты әр нәрсені сұрап кейде өз айтып ауызы жабылар емес төрт қабырғаның ортасындағы жым жыр бейшараным жүрегін қысып көңілін басатын болар келіні жұмысынан қас қарая оралады мен түн жарымында төбе көрсетем бір бір шаңырақтың отын жағып кеткен қыздарының да уақыты жоқ келе бермейді көлікке отырғаннан жанындағы қанағат пен дәуренге әңгіменің тиегін ағытты дейсің екеуінің әкелері менің әке шешемнің замандастары емес пе баяғыны еске алуға кірісті солармен бірге мал баққанда көшіп қонғандары бар алты қанат ақ үйді шаңырағын көтеріп оғын қадағандары бар абысынмен отын арқалағаны тезек тергені бар ауылдың басынан аяғына түсіп аяғынан басына шықты қанағат көбіне тыңдаушы екен әлде сөзге бейілі болмай отыр ма көңілінің хошы жоқ па дәурен апама таптырмас сапарлас болды апамның қағысы иститін құлағына самбырлап келеді екеуі елге жеткенше әңгіменің қазанын қайнатып сорпасын сапырдай. Шойынның пұйғандай құйғандай төрт бақ досым қара күштің ғана емес қара сөздің де шебер екен күн ұясына отыра аудан орталығынан ауыл ауылға тарайтын қара жолдың оң жақ қапталдан тауға тартатын сілеміне түскенде алыстан ағараңдап туған жердің төбесі көрінді ақ тұлпарында менің сағынышым мен жүрек қағысымды сезіп келеме, басын жіберген аттай болып аңыратып тартты дейсің ауылға Апамда апам қысыр әңгімесін қысқартып өңірін ашып тастап отырған қамзолын жинастырып басындағы қар қара орамалын қатайта қайта тартты жолдың оң жағында темір қоршаудың ішіндегі төрт құлағына ай қадалған мазарда алыстан байқап білген дұғасын күбірлеп бетін сипады екі досым да кейуанаға ілесіп ырымын жасады менің қолым рульден босамағанымен іштей дұға қайырдым күн мен түнді байланыстырушы іңір түсіп намаздыгер намазшам арасында ауылдың шетіне іліндік біздің керуен баяғы әкем қабырғасын қалаған қара шаңырақтың ауласына енгеннен көршілер де қабаттаса келіп жатты ауыл деген осы оларда рұқсат сұрап есі қоңырауын басу ел орынға отырғанда шақырусыз жетіп барғанымыз қалай деп ыңғайсыздану алыстан келген қонақтармен жағаласқанымыз қалай деп тартыну деген болмайды қайта ой ойбу жеңешем бала шағасымен келгенін көре жүгірдік деп алдарына тартқан шалықшында да шешіп үлгермеген жеңгелер көкемнің жалғызының тұлпары ғой деп ауылдың шетіне ілгеннен байқап жүгірдім деп алып ұшып жеткен қайран аға сіз ғой деп қуанып келдім де күс күс алақаны мен менің әлсіз қолымды қыса түсіп бауырына орап алып көтеріп қоятын ақкөңіл бауырлар мен сызыла сәлем салатын келіндер бәрінің жанында аяғына оралған балалар бар бір демде шаңырақтың ішін шаттыққа толтырды да жіберді әке шаңырағына ие болар ол қалашыл боп кеткесін тозығы жеткен ескі үйде кенже қарындасы мен күйеу бала отырған еді хабарымызды ертелеу алған олар малын сойып бауырсағын пісіріп олардай шулаған шағын тобымызды қарсы алды бізге аманда суға келгендер төрден төмен тізіле жайғасты менің ата бабаға ас беруге келгенімді естіп ағаларым мақтап апаларым шүкіршілік етіп ет үстінде әңгіменің тиегін ағытты ай ауып жұлдыз батқанда бірақ тараған ертесіне басты тірлігім зират жайға бару болды ондағы ойым алдымен дәмеш жерленген төмпешікті табу еді ана дүниеден келгелі жүрек түпкірімнен дәмеш кеткен емес одан сен неге менің алдымнан шықтың өлген адам жәннатқа не тозаққа барады деуші ғой деп сұрағанымда сәрсен сен менің ажалымнан бұрын қорада арқанға асылып қалғанымды білесің ғой мұнда өзіне өзі қол жұмсағандар осылай екі дүниенің ортасында қалып қояды екен солай сандалып жүрмін ана дүниеден жаны көкке ұшып келген таныстарымды осылай қарсы оларды мүмкір нәңкірдің талқысына алып кеткенше жолығып қалам өзімнің жаным әлі жай таппай жанұшырып жүргенім деп мұңайып жерге қарағаны есіме түсіп жүрегім езіледі бауырым сендер мен өлгеннен кейін қарындастарыңның намысын жоқтап сол жігіттерді ең болмаса бір сабап алмадыңдар ма деп жәудіреп қарағаны есімнен бір кеткен емес осыдан ауылға табаным тисе дәмештің басына барып көктас қоямын деп өзіме іштей серт бергенмін содан қызыл граниттен қашатып суретін бастырып басына қоятын тасты ала келгенмін жөн біледі ғой деп жаныма аталас бір ақсақалды ертіп алғанбыз Атағас сияқты арбаңдай басатын атамыз бізге жеткізер емес соңынан желе жортып қырға шығып еңіске түсіп төрт еркек зиратжайға жеттік біздің жас кезімізде отырғызған талдарымыз дараққа айналып зират жай орманның ішіне орналасқандай ағаштардың ортасында қалыпты айнала мүлгіген тыныштықта Қор шоудың қақпасынан ене бере молдамыз дұға қайырып бет сипастық алдымен өз жақындарыңның басына барасың ба әлде бақтыбайдың қызының төмпешігін іздейік пе деп молда артында келе жатқан маған дауыстады оған дәмешке тас қоятынымды айтқамын. бірден дәмешті іздейік туыстарымның басына ертең ас берген соң анамда алып келермін дедім өзі көп сөйлемейтін ақсақал екен үндемей алдыға түсті де зират жайдың шығыс жағына тарта жөнелді аяқ астындағы көк шөпті жапыра басқанда балағымызға шөңге ілініп маңдайымызды сәмбіталдың шыбығы сабап зират белгідегі суреттерден мөлдіреп қараған көздермен көз түйіп емпеңдей иіріп келеміз міне осы төмпешік деген молда еңкейіп ортасы ішіне түсіп кеткен үйіндінің арасынан темір қалақ тауып алды да алақанымен сүртіп жіберіп маған ұсынды күректің басындай ғана темірге дәмеш жолан қызы деп туған жылы мен өмірден өткен жылы көрсетіліпті сабы топырақпен ауаға араласып шіри бастапты есімен мұқағали ақынның қызы майгүлге арнаған қалақта едің қабіріңде қалақ туғаныңды өлгеніңді санап құр сенің аңқау құлағыңдай қалқиып қыр басынан қалажаққа қарап тұр деген жантербетер өлеңі түсті дәмештің қалағы қырдан қарап тұруға да жарамапты құлап қалып топыраққа көміліп шіріп жазуы өше бастапты бір тізерлей жайғасқан молдамыз судыратып құран оқи бастады көктас әкелгенім оң бопты деген ой басыма келді цемент ағаш арқылып жеткен құрылысшылар көктасты орнатуға кірісіп кетті қайтар жолда осы шайда жатқандар жайында молда естеліктер айтып келе жатты неге екенін қабірінің басында да одан кейін де дәмеш жайында ләммен демеді күн шыға байлауда тұрған құлақ асқа айғырды ауылдың жігіттері алып ұрып сойып тастады үлкен асқа дайындық басталған тегенелер мен шелектерін суларын көтерген келіндер мен жеңгелер іше қарын ашуға қайраты бар жігіттер етмүшелеуге кірісті оразамызды ашқан соң жаныма сыныптастан қалған үш досымды алып дәмештің тасын орнатып жатқандарға зират жайға тарттым түс ауа ауламызға күллі ауыл сиятын палатка тігіліп астына тақтайдан үстел мен орындық жасап асқа әзірлендік Жасаның баласы ата бабасына нәзір бергелі келіпті деген хабар құлағына жеткен ауылдастар мен ағайындар арғы беттен бергі беттен жиналып палатканың астына сыймай кетті жанына шалдарын баяғыда аттандырып салған абысын ажындарын сақалдары шошайған бірен саран қайындарын жинап алып төрде отырған апамның көңілі то. жан жақтан келгендер алдымен апамның тобына барып амандасып алып көрпе төселген орындыққа жайғасуда біразы менің қатты ауырып тұрғанымды ұзынқұлақтан естісе керек келіп көңілімді сұрап жатыр ауырып тұрдың аунап тұрдың деп көңіл демеген соң өлі разы болмай тірі байымай деп ас бергеніме ризашылығын білдіреді дәмештің інісі келіні келіп рахметтерін айтып кетті келін жүзін төмен салып тұрды әпкелерінің басына көктас қоюға жарамай айдаладағы бір қазақтың көктас қойғаны жандарына батып тұрса керек бауыры да аздап қысылатындай егер ана дүниеге барғанда алдымнан дәмес шықпаса әкем айтқан өсиеттер құлағыма қонбаса бұл көк тас қойылар ма еді қойылмас па еді оны бір құдай біледі ел алдында менің керемет абыройымды асырып тұрған бүгінгі тірлік үшін өлі тірілуім керек болды ғой неге осы жақсы амалдарды мен қырықтан асқанша өз ақылыммен жасамадым екен деген ойға батып мен де өзімнен өзім ұялып тұрдым сонымен әкемнің тағы бір тапсырмасын орындап ата бабасымен қара шалына құран оқытып замандастарымен сыр бөлісіп көңілі жайланған анамды алып қайттым анаңды мекеге апарып қайт деген әке сөзі есте соңғы кезде анам қуанып жүр алланың нұрына шомылып келгендей ерекше иман ялаған жүзінде алдағы күнге деген сенім бар мұсылмандық бес парыздың біреуі емес пе о дүниедегі әкемнің берген тапсырмасын тастай етіп келер көктемге қалдырмай анама мекке көрсетіп келдім қағбаны айналғанда әкем қалағандай жаннан бір елі ұзамай үнемі демеп жүрдім ол жақтан келгенде жігіт кезінде бірге жүрген қанағат пен дәурен арсалаңдап бірінші жетті сағыныпты басымыз қосылып арқа жарқа болып қалдық достың алдындағы парыз дегенді де ұмытпа досқа адал бол деді емес пе әкем ежелгі достарыма ыңғай танытқаным сол екен олар жақындасып салқын тартқан қарым қатынасымыз дереу жақсарып жүре берген қазір бір біріміз десек шығарда жанымыз бөлек сол бір жас күніміздегідей бірақ әке тапсырмасының ең қиыны үшіншісі болды бала табат сенмен қатар ана өтелбайдың баласы үш әйелінің әр қайсынан үш төрт баладан топырлатып жатыр ғой қызметтен қуатын баяғы сәбет өкіметі жоқ шариғат жолмен некеңді ала бер асырайтын өзің бес баланы баға алмасаң неғып шалбар киіп жүрсің енді тұрсын мынау тұқымды тұздай құртып дегені естен шығар емес ары ойланып бері ойланып іштен кемірген қасіретімді екі досым ақтарып ақыл сұрамақ болдым қаланың сыртындағы бір шайханаға апарып солай да солай мойныма әке аманатында арқылай келгем басқаларын орындадым мынасы қиын болып тұр деп ағымнан жарылдым демдерін ішіне тарта әңгіменді аяғына дейін тыңдаған екі досым біраз үнсіздік құшағында қалды алдымен тілмен жағына сүйенген дәуренге тіл бітті сәке неменеге сонша мүжіліп отырмыз қазақстанда бір еркекке төрт қыздан келеді ажырасып төркініне қайтып келгендерді қоссақ осы отырсында алты қатын ауызына қарап отыр деп есепте деп серпіліп шыға келді оның кез келгенімен байланыспайды ғой көңіл жарасу керек дегендей әзірге заңды әйелі бар оны қайда жібереді деп жаратылысынан жуас сөзге саран қанағатқа тіл бітті Өзімде соны ойлап басым қатып кетті ең қиыны осы күнге дейін пұшпағы қанамаса да адал жар боп босағамды күзетіп тілеуімді тілеп отырған жансұлуды аяймын тіпті соның сыртынан осындай ой ойлап мына жоспар құрып отырғаныма қатты қысылам деп екі жолдасымның алдында ағымнан жарылып ішімді бір босатып алдым сәке ақыры сөз басталды ғой шыныңды айтшы балалы бола алмай жүрміз деп ең болмаса бір рет доғдырға қаралдыңдар ма деді өте сақ қанағат алғашқы жылдары болып қалар деп алаңсыздау жүрдік бес жылдан соң жансұлу алдымен өзі қаралды бүйрегіңде кінарат бар депті деген соң емделіп жүрді шынында мен доғдырға қаралмадым онда кінә әйеліңнен шыға. тағы шыныңды айтшы доспыз ғой саған жамандық ойламаймыз деп алды да дәурен көзі күлімдеп былай басқа әйелдерге бармадың ба деп екі қолымен ебедейсіздеу қимыл жасады болды ғой деп мойындадым еркек емес пе деп қанағат деп қалды еркек атаулының бәрі бірнеше әйелдің төсегіне баруға міндетті сияқты дәуреннен не бәлені күтсем де мына үндемес қанағаттан мынандайды күтпеп едім солардың бірі болмаса біріне тұрақты барып жүрген соң балалы болып қалдым дегені болмады ма деп дәурен тықақтап қоймады бір екеуіне барғанымда кейін білдім күйеулері бар боп шықты содан жоламай кеттім бір отыздан асқан кәрі қыз болды сонымен бір жылдай әуее болғаным рас сол бір түсік болды деді басында ішім удай ашыды содан өзімнен кінә жоғын білдім содан соған үйленейін деп тағы жүрдім тіпті сол кезде әйелімді де тастағым келген бірақ мінезі шапшып тұр екен қорықтым тағдырымды байлауға сен оны кейін көрдің бе одан бері неше жыл өтті деп дәурен мені тергеуге кірісті ой одан бері жеті сегіз жыл болған шығар содан соң байтал түгілі бас қайғы боп кетті ғой деп достарымның алдында өте ыңғайсыз жағдайға қалғандай төмен қарап жауап бердім мені осы жағдайдан шықсыншы дегенде ылыпып жүрген қара қыз ыстық тамағын алып жетіп келді қыз ыдыстарын жайғастырғанша үшеуіміз үнсіз қалдық бір бірімізге сен ал мен ал деп сыпайылық жасап қуырдақтан қарбыта аса асап жіберіп әңгімені ары қарай жалғастырдық сәрсен сен сол кәрі қызыңды тап сонда бір тұқым қалып қалған жоқ па екен деді дәурен соған күнің қарап қалып па тағы басқа біреумен байланыссаңшы деді қанағат мен мына сөзінен кейін ішімнен үндемес қанағатқа таңданып отырмын үндемегеннен үйдей пәле шығады деген шын екен ау сен шын етіңмен төсек жаңғыртқың келе ме жоқ бағыңды сырттан сынап көрмекшімісің бұл дәурен менің тағдырыма шындап алаңдаулы екенін көрсетті шын ниетпен әкемнің аманатын орындамай қалай жер басып жүрмекпін ана дүниеге барғанда тағы алдымнан шықса не деймін бір рет арнайы тапсырма беріп қайтарып жібергенде де түк бітірмеген неғылған еркексің десе қайтем ендеше алдымен жансұлумен сөйлес түсік болғанда жасырма мен нағыз еркекпін деп түсіндір тоқал алам де сені де тастамаймын үлкен үй боп отырасың де тоқал топырлатып туа бастаса менің тұқымым ғой біреуін береміз деп сендір деп дәурен тапсырма бере бастады қатындар байын біреуге өз еркімен беруші ма еді деп шыға келді қанағат өзі тумаса неге туатын әйелге жол бермейді біреулер бала тауып отырғандарды да тастап кетіп жатқан жоқ па оны далаға жібергелі жатқан жоқпыз деп дәурен шаруаға кірісіп ақ кетті содан үш жігіт ары ақылдасып бері ақылдасып мені бір қызбен тіпті баласы бар болса да жөн білетін келіншекпен таныстыратын болып шешімге келдік мен ішінен баяғы түсіп тастаған кәрі қызды тауып алайын деп ойладым арғы тесігіммен соны бір көргім келді баяғыда өзім талай іздеп келген ауруханаға ертесіне ақ жетіп келдім айсара осында медбике болатын бөлімшесінде ұмытпаппын бір қыздан сұрап едім ол шетке есікке кіріп сұрап шықты да айсара берденовна б алып еді есім шығып қандай баласын деп айқайлап жібергенімді байқамай да қалдым қыз тіксініп өзінің баласында деді қатқылдау шыққан дауыстан есімді жинап кешіріңіз жақсы күте тұрайын дедім сасқалақтап оқасы жоқ мектеп жақын қазір келіп қалады анда отыра тұрыңыз деп терезе алдындағы көк диванды нұсқады баласы баласы бар деп күбірлеген қалыппен сенделіп келіп диванға күмп беріп отыра кеттім баласы қанша жаста екен күйеуге шыққан болар әлде менен бе мектепке барып жүр дейді ұл екен қыз ба екен деген ойлармен есеңгіреп отырғанымда бала жетектеген әйел алдымнан өтіп бара жатты есімді жинап соңдарынан қарап қалдым сырт тұлғасы толықтау келген келіншек былқ басып бара жатты жанындағы арқасына сөмкесін асынып алған жеті сегіз жасар еркек бала томпаңда беріп барады бір қолымен анасынан екінші қолына құлақшынын ұстаған атып тұрып екеуінің артынан ере жөнелдім бағанағы қыз кіріп шыққан шетке есікке аналы балалы екеуі еніп кетті жақындап келіп маңдайшадағы жазуға көз салдым аға мейірбике берденова айсара деп тұр екен сол баяғы асау айсара ұзақ жыл істеп мәртебесі көтерілген ең таңданарлығы ұлы бар күйеуге тиді ма екен деген ой миымда зырылдайды мүмкін менің балам шығар деген үмітте жылт етті есік алдында не кірмей не шегінбей тұрғам кенет есік іштен ашылып маңдайыма сарт етті арғы жақтағы ақ желеңді әйел де бергі жақтағы таңданыстан есі шыққан мен де шошып кеттік извините өзіңіз де есік алдынан былай тұрмайсыз ба деді ақ желеңді әйел мені кінәлап әрине айсара ешқашан ешкімге жеңсік бермейтін айсара деп ойлап ауырсынған маңдайымды оң қолыммен басып тұрып дауысы таныс келіншекке қарадым сәрсен деп әйел шаңқ етті мені бірден танып дереу қолымнан ішке тартты басқа біреу байқап қалмады ма дегендей жартылай ашық есіктен дәлізге көз сала тұрып шарасыз ішке ендім көзім алдымен үстел басында қағаз жазып отырған балақайға түсті кекілі бар домалақ бас бақырайған көз тәмпіш мұрын қара бала күйіп қойған көкем мен сенің тұқымыңмын деп тұр о тоба тартпасаң тумай қалғырдың сідігінің мықтысыншы балалары өзінен аумай деп апам бір қайнысын мақтап отырушы еді келіншегі босанған сайын мына баланы көрсе не дер екен сарсен до деді айсара баяғы орысша зіркілдейтін мінезімен амандық жоқ саулық жоқ қарсы алдымда дікілдеп тұр айсара амансың ба дедім енді де оған назар аударып аман аман деді бір кездегі көңілдесінің аспаннан түскендей болғанын жақтырмай аман болсаң жақсы бопты көргеннен соңша шошығаның не ну так много лет прошло өзің ғой бір кезде қуалап жіберген дедім өткенді есіне салып сенің әйелің болды деді айсара қазақшалап ажырасам дедім тыңдамадың мына бала менің кішкентай кезіме ұқсайды екен деді әдейі өзі көкбет әйелді күйдіру үшін бірден какой мальчик он мой ребенок деп шыр ете түсті айсара әңгіменің тереңдеп бара жатқанынан зәресі кеткен әйел есікті ішінен қойды айсара сен неге айтпадың бала туғаныңды деп зәрлене қарадым бала қазақ тілін оқпай ма бұлардың сөз таласымен жұмысы жоқ сурет салып отыра берді т баланың көзінше дегенге көшті әйел маған ұқсап тұрмаса сұрар едім байға тидің ба деп тисең де мұна бала менігі? деп енді мен күшке міндім теперь ты хочешь моего сына дегенде айсараның көзі түптен ежіреіп кетті одан мен бе айсара ақылға кел мұнау менің балам деп балаға қарай мен көрсете безеп даусымды қатайттым сол кезде бала да маған назар аударып бояу қарындашын тістеген күйі қарап қалды сен не бала көзінше ван отсюда забудь меня и ребенка деп айқайлап жіберіп есіктім кілтім бұрап есікті ашты жұмыс орнында шу шығармайын деп айсара айналайын аман бол тағы келем ұлым сен аман бол деп шыға бердім артыма бұрылып тағы қарап едім айсара сазарған қалпы есіктің тұтқасынан ұстап қатып қалыпты айсара мен сол жүздесуден кейін менен ескетті. кетті қашты жұмыста қағаз қарайын десем де миым істемейді құлағымнан айсараның шаңқылдаған орысша қазақша аралас үні көз алдымнан бақырайған тәмпіш мұрын қара бала кетпей көшеде балалы адам көрсем менің баламды жетектеп барама деп ире жөнелгім келеді енді айсараның қызмет орнына бар, береке таппасымды білдім де ол жұмыстан шығатын сәтін аңдып аурухананың алдын үш күн күзеттім жұмыс уақыты бітіп бәрі шығып барады ол жоқ әлде ауырып әлде жұмыстан сұранып бір жаққа кетті ме деп білмекке төртінші күні ішке кірдім баяғы бөлімшеге көтерілдім кабинетінің алдына бардым есігінен қызметкерлер кіріп шығып жатты алыстау тұрып ашылған есікке көз салдым ұлымның анасы ақ желеңмен ары бері жүр Осында екенін білген соң жүрегім орнына түсіп көзіне көрінбеуге тырысып сыртқа шығып күттім бәрі қайтты айсара шықпады үлкен есіктен түсінбедім не болғанын содан күзетшіден сұрадым ол біздің біраз қызметкерлер жертөлеге көліктерін қойып келеді содан шығып кетеді деп түсіндірді ертесі жертөлені аңдуға кірістім өткендегідей түс ауа бере кішкентай аяқ мәшинеден түсіп баласын жетектеп келе жатқан айсараны көрдім бағаның артына жасырынып қарап тұрдым аналы балалы екеуі қосымша баспалдақпен ішке көтеріліп кетті яғни көлікті өзі жүргізет, баласын түстен кейін сабағынан алып келетте кабинетіне отырғызып қояды жұмыс аяғына дейін неге үйде қарайтын адам жоқ па балаға кілең ауру сырқаудың ортасында жүрген бала шаршайды ғой немесе тұмау сұмау жұқтырады дегендей деп енді бұрынғыдан да мазамай ішкендей болды шіркін перзент деген қандай шыбын жаным шырқырап келер жолына ауық ауық қарап тағы кеш батқанша тұрдым жертөледе жапонның құйтақандай көлігінің жанына келіп айнала қарап шықтым. шықтымәйнегін қараңғыламаған екен артқы орындықта футбол добы кітаптар сырт киімде жатыр алдына шешесінің жанына отыратын болғаны ғой жолаушы отыратын алдыңғы орындықтың тұтқасын сипадым осы жерде қолымның табы бар шығар дегендей баспалдақтан түскендер көліктерін оталдырып шыға бастағанда жақын маңайдағы бағанға қайта жасырына қалдым айсара мен баласы көрінгенде сыртқа жүгіріп шығып өз көлігіме міндім де жертөледен шыққан ақ машинаның соңынан ілестім айсара мен небір тәтті түндер өткізген үйдің ауласына келіп тоқтадым аналы балалы екеуіне байқатпай еріп подъезіне келдім олар кіре бергенде темір есікті сыртынан ұстап қалдым әйтпесе катталған есікті кім келіп ашқанша далада қалар едім бала соңында еді есіктің жартылай ашық қалғанына мән бермей ішке жүгіре жөнелді олар пәтерлеріне еніп кеткенде таныс пәтердің алдына келіп тұрдым түймешені басуға жүрегім дауаламады жұмыстан шаршап келді ғой есін жиып алсыншы деп тапжылмадым сыртқа шығып айсараға гүл балаға ойыншық алып келсем бе екен деп те толғандым осы менікі не жетіп келдім кім біледі күйеуі бар шығар іште басқа жақын адамдар отырған шығар деп ойлап тартынып та қойамын. Құлағымды мұздай есікке төсеп тың түн тыңдадым өзіме таныс баяға темір есік түк естіртпей қиып тұр сыр бермей бір кезде осы есікті шалқайта ашып айсара мені қуып шығып еді вон вон деп тағы орыстың біраз боғауызын қосып мұнда тексіз болар ма көрмегенім осы болсын деп ана баспалдақпен безіп кеткенмін қазақта ат баспаймын деген жерін үш басады деген бар сол боп тұр мына түрмен балам үшін әлі мың басатын шығармын төменнен баспалдақпен бозбала көтеріліп келеді мені көріп өзі амандасты сәлемін алған соң одан біраз мағлұмат білгім келіп сөзге тарттым бауырым сен осында тұрасың ба деп сұрап алдым алдымен иә аға осы алаңшада ма иә мына пәтерде деп үш есіктің ортасын нұсқады айсара әпкеңді танисың ба деп келіншектің атын айттым жақын танысы болып көрінейін деп әрине он жылдан асты көрші болғанымызға жанболат өз бауырым сияқты деді жігіт өзі ақ екен онысы ұнады қазақы бауырмал бала ғой әйтпесе несі бар маған ашылып деп ойлап ұлымның есімі жанболат екенін білдім соны білгенімде қуанғанымнан жүрегім елжіреп кетті есіктерін ашпай жатыр күтіп тұрмын деп қойдым ялған тек тұрмас дегендей жүріңіз бізге кіріп күтіңіз деді қонақжай бозбала рахмет бауырым олар қашан келуші еді үйлеріне деп сұрадым біле түскім келіп тәте медсестра ғой кеш келеді бірақ жанболат үйде болушы еді деп шетке есікке қарап қоя. екеуі ғана тұра иә кейде тәтенің ата келіп жатып кетеді айсара тұрмысқа шықпаған екен ғой дедім жай әңгіме айтқандай әйтпесе нақты білгім кеп бара мен білгелі жалғыз болатын осы бір ұлы бар сіз кім боласыз мен мен сыныптасы едім дедім сасқалақтап айсарадан біраз үлкен екенім есімен шығып курстас деп алмаймын себебі медучилищеде ол кезде ұлдар оқымайтын енді қайтейін тағы бірдеңе бүлдірмей тұрғанда жігітпен қоштасайын деп бауырым сен еңе кірей бер кеш боп қалды жамбылдар келіп қалар дедім айсарадан гөрі аузына ұлымды алғаным өзіме қатты ұнады жақсы аға тым кешігіп бара жатса бізге кіріп күтерсіз деді мейірбан бозбала шіркін менің ұлымда осындай қайырымды болса ғой деп ойлап тұрдым айсара өзім үшін тудым ол менің балам деп бет бақтырмады ал оның менің балам екенін бірден сезді жүрегім бірақ екеміздің ортақ баламыз деп айта алмадым ғой неге батыл болмадым осы ойлардан көңілім тасып кетіп есіктің қоңырауын бастым ар жақтан бұл кім деген бала дауысы естілді бер жақтан менің жүрегім тарсылдап аузыма тығылды көрші дедім өзімді кім деп айтарымды білмей әрі танымайтын кісіге есік ашпайма деп Аброй болғанда есіктің кілті бұралып жатты темір есік шалқалай ашылғанда жарқ етіп жанымның бөлшегі көрінді здрасте вы кому деді балақай бөтен ағаны көріп үрейлене қалып жаник кто деп ар жақтан айсара жетіп келді әдеттегідей айран көзі иежірийіп маған қадалды да үндемеген қалп алдында тұрған баланың қолынан жетелеген күйі түпкірге бөлмеге апарып қамады ол келгенше әлі табалдырықта тұрдым неге келдің деді таза қазақша басы қақшаңдап осы бір қызығы өз ауылда өскен қазақ мектебін бітірген жұмыста көрсең бір ауыз ана тілінде сөйлемесе үйде қазақша жер жебіріне жетеді қазірде сол кебінін киіп тұр енді менің еркектік мінезім ұстап баланы көріп сенімен сөйлескелі келдім деп даусымды қатайта шығарып өңімді бұзып қарадым көзіне. бала менікі өзім өсірдім деп көгерді әйел ең болмаса асханана кіріп сөйлеселік адам құсап дедім де сырт киімді есік артындағы киім ілгішке іле салып етігімді торсылдатып босаға тастадым ілгері қарай екпіндеген еркекке ештеңе істей алмаған айсара соңынан еріп асханаға кірді де есігін тарта жапты ас үстелдің басына жайғасып енді билікті өзім алғандай айсара отыр дедім қарсыдағы орындықты нұсқап кешелі бері бұл қатты қатты сөйлеп жеңбесем сөз ұқпайды деп әзірленіп келген болатынмын алдымда сары шашын резеңкемен буа салған желеңінің етегі шолтиған тола бастаған сары әйел отыр бір кезде осыған сонша ынтық болғанмын айсара жеті жылдан бері бір қалада тұрсақ та кездеспеп едік құдай айдап келіп қалдым не болды түсіне кірдім бе дұрыс айтасың түсімнен шошып оянғандай халде жүрмін жүрегім сені іздеп саған қарай тартты да тұрды соңғы аптада содан жұмысына бардым әлі сонда шығар деп ауысып кетсе де бір хабар алам ғой деп бірден сені баламен көргендей есімнен танып қалуға шақ қалдым әрі ол бала менің әкемнен аумайды екен ал әкем маған балаңды тауып ал өмірден өстіп тұқымсыз өтесің бе деп белгі берген болатын содан сенімен өткізген шақтарым есіме түсті қайтадан табысайын деп келсем сен менің баламды жетектеп жүрсің деп, деп дауысымды жібітіп мен еркелете қарадым келіншекке оған жібей қалатын айсарама. сәрсен сен неге сонша сенімдісің өз балам деп деді шаңқылдап екеумізді қатар отырғызып қарашы сенбесең днк жасатайық деп мен қоймаймын менің күйеуім бар деді келіншек енді өтірік айтып сенбеймін сенің долы мінезіңе менен басқа ешкім төзбейді сенің ешкіммен төсектес болмағаныңа кепілмін немене менің күнім саған ғана қарап қалып деген әйел шын ашулана бастады енді сөз көбейсе айдап шығар деп айсара баламның аты жанболат ол да түсіме кірген деп өтірік қосып жібердім әйел шынында таңданы үндемей қалды кім айтуы мүмкін баланың атын шынында мені маңайында ешкімді танымайды өзінен сұрауға баланы көзінен таса еткен емес сазарып ойланып отыр Жамбулат қой дедім келіншекті тықсыра түсіп иә бірақ мен сенім түсіне сен сенбеймін сен ешкімге еш, еш құдіретке мойынсұнбайтын айсара емеспісің жарайды бала болмайық одан да келешекті ойлайық дедім ер азаматты көрсетіп ойлайтын түгі жоқ сенімен баланы бөліспеймін жөніңе бар деді әйел әлі де алған бетінен қайтпай сол кезде асхананың әйнек есігі ашылып мама деді бала баяу үнмен бірдеңе сұрамаққа Чо тебе деп әйел ба ете мен селк ете түстім де жүрегім шым көзіме өліп бір тірілгенде көрінген құлыншағымды қоңыр қозымды сонша зекіген ай менің көзімше шыдай алмай ақырын сөйлесеңші баланың зәресін ұшырдың ғой деп қалдым өз балам қалай сөйлеуді өзім білем деген әйелмен сөз таластырып береке таппасымды ойлап қалған әңгімені ертең келіп жалғастыруды шештім де тұрып айса кеш болып қалды сендердің уақыттарыңды алмайын жұмыстан шаршап келдің қайырлы түн жаным деп еңкеп кеншектің бетінен сүйдім таңданарлығы әйел мен ойлағандай қарсыласпады шығып қалар екен тағы бір көрсем ғой деп мойнымды қанша созғанмен ұлым арғы бөлмеден көріне қоймады анасының жаңаға айғайынан шошып қалса керек айсараның үйіндегі кездесуден кейін тағы екі күн сенделдім қолға алған тірлігім өнбей иінімнен су кетіп қашып тіпті күйбелек болып кеттім көз алдымда анасының дауысынан жасыған бала құлағымда көкбет әйелдің чо тебе деген ашы дауысы жанымның жалғыз жапырағын қалайша ана долы әйелге дірілдетіп қоярмын неге ғана баяғыда есігін ашып қуалағанда ашуға басып кетіп қалдым екен тағы біраз шыдағанда айсара қабат болғанын айтса дүниеден бас кешсем да жансұлудан кетіп баланы таңдар едім ғой енді екі түгіл үш оттың өзіммен төрт тағдырдың ортасында қалғаным ай үйге ымырт үйіріле сүйретіліп басым салбырап келіп үн түн жоқ мен жансұлудың жанында атауымды шем. шындығында баламды ойлап тамағымнан ас та өтпейді анама сырымды айтайын десем айсара әлі бітімге келген жоқ баласына тегін беріп қамқорлыққа алуым керек пе әлде ана долы қатынмен қосылуым керек пе ұлым үшін соны ойлағанда жаным шошиды солай шыбын жанымды қоярға жер таппай жүріп ақылдаспаққа тағы сол екі досым қанағат пен дәуреннің басын қостым ақылдаспаққа ойбай ау неғып сүміреіп жеткізесің мына жаңалықты сүйінші сұрамай деп дәурен әдеттегісіндей даурыға жөнелді құтты болсын құдай тілеуді берді деген осы деп қанағат құшақтап сүйді екі жолдасым сонша қуанғанымен менің көз алдымнан айсара көлемдей беріп жөндеп шаттана да алмай жүрмін ізбасарымды тапқаныма болған оқиғаны түгелдей екеуіне айтып шыққан соң қанағат сен енді алдымен дң жасат сенімді боласың деп кеңес берді бұл келіншектің жасы қаншада деді дәурен алдымен өкшемізді басып келеді. қырықтан асқан шығар деп күмілжи жауап берді алғандай. сен енді оған үйленгеніңмен бір баладан басқа тұқымыңды көбейте алмайды сондықтан балаға тегіңді бер әке боп қамқорлық жаса оның үстіне мінезі шайпау деп отырсың ол өлмей саған баланы берер ме сұлу екеуің тағы үйде шошайып қалатын түрлерің бар ең негізгісі сен бала таптыратын еркексің сондықтан жас әйел ал ол келе топырлатса біреуін жансұлудың құшағына салыңдар отырсын енесі екеуі алдан етіп содан көкең айтқандай үш отбасын баға алмасаң неғып шалбар киіп жүрсің деп дәурен бар мәселені өзінше шешіп тастады мынау жақсы ақыл екен сәке деп қанағатта остады жолдастарыммен ой бөлісіп алып ертесіне кешке айсарға келдім есіктің қоңырауын ашпай қоя ма қорқа бастап едім құдай оңдап кто деген айсараға мен сәрсен деп даусымды қатты сенімді шығардым үйге кірмей жатып асау әйелді ықтырып алма ойым есік сарт етіп ашылды арғы жағында әлем жәлем боянып әсем киінген келіншек тұрды қалайсыңдар дедім оның екі кештің ортасындағы сән салтанатын жақтыра қоймаған сыңай танытып салқын дауыспен сәлем сәрсен маған көмек керек кезде келе қалғаныңды қарашы осы сенің көріп келің бар шығар деп үйіріп әкетіп барады асауым не көмек керек болып қалды кірсеңші алдымен деп киім ілгіштің есігін ашты аяқ киімімді шешер шешпестен бірден қонақ бөлмеге тарттым еркінсіп ойым олды көру теледидар даңғырлап сөйлеп тұр бөлмеде бала жоқ жанболат қайда дедім бірден жатын бөлмеде жаник саған өткендегі деде келді деп ішкі бөлменің есігін аштай сара, ар жақтан айналайының көзі бақырайып шыға келді жан жүрегім елжіреп асау шешесіне де қарамай балаға жетіп барып құшағыма қысып басынан сүйдім бұл неғып қарсыласпай мені жылы қабылдады дегендей әйелге де таңырқап қараймын дзяде дегені жаныма жақпаса да сол сөзге бола мына жылы сәттің шырқын бұзғым келмей сәрсен мен корпоративкаға барайын деп едім Жәнекті қалай жалғыз қалдырам деп енді мына көрші сұлтанға айтқалы жатқам жақсы болды сен келіп қалдың енді екеуің отыра тұрыңдар танысыңдар деді де жуынатын бөлмеге кіріп кетті сұлтан дегені өткендегі боз бала болар деп ойладым тіпті жақсы қайта бала мен оңаша қалып біраз жағдайды біліп алайын көп ұзамай хош иісі көш жерге жетіп сылаңдаған келіншек есіктен шықты анасы мына жат неге қалдырып кетті деп үндемей ме жоқ мұндайға еті үйренген бе жанболат үстел басына кітаптарын жайып салып өзімен өзі әуре мен диванға жайғасып алып қолыма жіңішке пультті алдым да қызыл түймесін басып теледидарды сөндірдім сабағыңды оқи ғой дедім ұлыма қазақша анасына ұқсап тілімді шайнап орысша сөйлеспейін деп ертең демалыс деп балам да тап таза қазақша жауап берді әй сен қазақша білесің бе дегенімді өзім байқамай қалдым иә қазақша оқимын ғой дейді онда неге шешеңмен орысша сөйлесесің ол қазақша мамбеттер сөйлейді деп сөйлемейді сен қазақшаны қайдан үйреніп жүрсің деп таңырқадым шынымен әжем мен, мен атамнан олар қайда айдарлы да айдарлы деген қайда ол атамның ауылы ғой дейді соны да білмейсің бе Дегенде көзі дүңгіленіп ойбай құлыным ай қазақша сайрағаныңнан айналдым сабағың қалай деп жанына жетіп барып құшағыма қыстым бәрі бес сені ана қазақ шешең неге орысша оқытпаған деп таңданып сұрадым мен орысша білмеймін ғой ауылдан енді келдім деп ыржиды балам тілі таза қазақша өзі көкемнен алмаса. тақылдап тұрғаны да маған тартқан менің балам болмай кімнің баласы болады. маған дінік дегеннің керегі не жанболат осы сенің фамилияң қалай дедім аяқ астынан әлі таңырқауым басылар емес дайыров дайыров шын ба деп қуанғаннан айқайлап жібергенімді білмей қалдым баланың жанында бала болғанымда ай шын деген баланың үлкен жанары айқайлап қуанған үлкен кісіге қадалып қалды айналайын мамаңнан саған менің тегімді берген деппін өмірімде бірінші рет айсараға жан тәніммен риза болып сен менің ұлымсың білесің бе деп баланы бас сал көтеріп алып шыр айналдырдым бетінен сүйіп сүйіп алып жерге түсірдім аға сен менің әкемсің бе деді енді ұлым таңырқап иә мен сенің әкеңмін дедім даусымды жуандатып шығарып кеудемді кере сен неге бұрын келмедің деп бала ақырын сұрады әкесін шоштып алмайын дегендей сыбырлап әлде өзі сол сөзге сенбей сыбырлап тұр ма ал ендеше енді қайттым. не деймін «Маман қашан келер екен ә деп баланы басқа сөзге айналдыра қойдым өзім сол сәт айсараны сағынып кеттім ол сезім мына тақылдаған ұлды туып әрі оған менің тегімді бергеннен болар қанша асау десе де ақылды тегім. деп біресе ризашылықпен ойлап біресе осы уақытқа дейін қайда жүр өзі неғып бітпейтін сау? деп ренжіп отырғанымда есіктің қоңырауы сыңғырлап қоя берді атып тұрып есікке жүгірдім ашып қалып едім жігіттер қалайсыңдар деп шала маса ел кіріп келді ішімдік иісі кіре бөлмені алып кетті бойымдағы бағанағы тәтті сағынышым мен ризашылығым бірденде ізім қайым жоғалды бұл өйстіп еркін қыдырып ішіп жүрсе мына баланың күніне болады. деп ойлап ашу қысып осы уақытқа дейін қайда жүрсің деп қатты айтып жібердім не кричи тым не не муж деді теңселіп тұрған келіншек өмірімде әйелдің мұнша ішіп шайқатылып тұрғанын көрмеген едім әрі менің баламды тәрбиелеп отырған анасының мынандай қылығынан шошыған менің жұдырығым жұмылып барып ашылып өзімді сабырға шақырдым ұлымды әрең тапқанда анасын сабап тастасам жалғызымның жүрегіне жазылмас жара салмаймын ба онсыз да менің балам өзім үшін тудым деп тепсініп отырған әйелді де бірден үркітіп алғым келмеді осы уақытқа дейін ешкім бетіне келмей тұл байталдай шаң тимесе жан тимей жүрген адуынды әйелге қол тигізбек түгілі басынан асырып сөз айтып көр содан ұлымның анасы болғаны үшін ғана тексіз қатыннан жеңіліп баламды көкірегіме бір қысып маңдайынан бір сүйіп есіктен шыға бердім соңғы жылдары әлденеге көңілі бітпей шыбын ызыңы естілмейтін үйде өз өзінен бұлданып жанын жегідей жеген бір мұңынан арыла алмай ақылап уһлеп жүретін апам менің мына жаңалығымды естісе қуаныштан талып түсетін шығар келіні де жұмыста әу дейтін пенде жоқ құрқылап отырғанда кейде ойдан қырдан естіген өтірік шыны аралас қай қайдағының басын шалып қысыр әңгіме айтып беріп алдандырамын ол қамзолының күміс таналарын ақтып тастап орамалының алқымына байланған жерін шешіп қойып қызылкүрең шайды сораптай ішіп өткен кеткенді еске алып жасап қала. назар аударып әңгіме айтпаған күні бір уыс болып шөгіп көк диванның бұрышында отырады мен қашып келген күні қабағыма қарап қабырғасы қайысатындай ал мына жаңалығымды аналы балалы екеуміз оңаша қалғанда өте сақтықпен жеткізбесем шынымен апам есінен танып қалар жансұлудың да барақалар құшағын жаяр туыс туғандары алыста баяғы жас кез емес құрбыларына сырласып қайтпаққа жүгіріп кететін жұмыстан келген соң үйден шықпайды оған әзірге бұл жан сырымды ақтаруға болмайды үйреншікті күндер қалыптас қалған жөнімен жылжып жатыр сәрсенбінің сәтіне дедім де жұмыстан күндегіден екі үш сағат бұрын оралдым кілтімді сылдырлатып ашып кіріп келе жатыр едім апам намаздыгер оқуға дәрет алып жүр екен сәрсенжан бүгін ерте қайтқанбысың ғұлыным деді аяғындағы шәркейі даусымен бірге тырпылдап иә апа дедім де асығыс төрге оздым қонақ бөлмеде ешкім жоқ ас үйге бас сұқтым ешкім жоқ қол шаятын жерге барып беті қолымды суық сумен шайып жібердім де апамның жатын бөлмесіне келдім намазды герін аяқтаған анам төр алдында батсайы көйлегі маңайында төгіліп ақ жаулығы көк қамзолының иығын жауып тәспісін тартып отыр екен апа келініңіз әлі келмеген бе деп еркелеп жандағы дәу күш жастықты құшақтап жантая кеттім анам жұмсақ қолымен басымнан сипат. бүгін шаруаң аз болды ма деді бар болса да тоқтатып қойып үйге келдім не болды бір жерің ауырып тұр ма деп басымды бұрынғысынан жайлап сипат шіркін ананың алақаны басымнан өткен табы жан дүниемді жылтып бойымды балбыратып қара табаныма жетті әңгімем басталмай жатып маужырап ұйықтап барамын көз шырымын алып алсам ба екен жоқ болмайды мен өстіп рахаттанып жатқанда жансұлу да жұмысынан ерте келіп қалса шешеме ширек қасырдан бергі арманының орындалғаны жайындағы жаңалығымды дұрыстап жеткізе алмаймын ғой кәрі жүрек көп қуана бермейді ал мына құдай тілеуін берген сәтті өте байқап бабыммен айтуым керек соны ойлағанда ұйқым шайдай ашылып кетті де басымды көтеріп апа ау дедім баяғы бала күнгідей тәтті бір дауыспен үнімдегі үлкен махаббат анамның жанын дір еткізді ме ау құлыншағым дегені менің де жүрегіме майдай жақты тура бала мысыққа ұқсап апамның иығына сүйкеніп апа құдай тілеуді береді деп отырушы едің ғой соңғы кездері соныңды айтпайтын болыпсың е шырағым ай құдай жомарт қой құлағына жетсе құр қалдырмайды бірақ менің жалғызымның жапырақ жайғанын көрсем деген тілеуім жетпей жатырма, ма аула алыстап кетті ғой сол тілеуімнің орындалуының деп терең күрсінді қыстың қысқа күнінен терезенің жарығы азайған ба аяулы анашымның маңдайындағы әжімдері одан әрі тереңдеп жүзі қарауытып көріндіорамалының астынан ақ шаштары бұрқырайды кеш те болса бір берер деген үміт бар ма әлі адам өлгенше үміттен деп ауыр денесін көтеріңкіреп барып маған ерекше назар сала қарады иә апа үміт үзілмейді деп қойдым мен де ақсақалға ұқсап шындығында жаңалықты қалай бастарымды білмей сарсаңға түсіп отырмын Апамда шіркін сұңғыла ғой не болды төсек жаңғыртып тіршілігімді қайта бастайын деп отырмысың деді менің ішіме кіріп шыққандай солай болса ше дедім байқай сөйлеп е мен саған осыдан он жыл бұрын айттым ғой оны тыңдаған ұл бар ма құдайға шүкір тұқымсыз емеспін қыздардан бірақ еркек баланың жөні бөлек қой әкең айтпақшы өз тұқымымыз құритын болды ғой қыздардың балаларын бағамыз ол жат жұрттікі деп тағы бір терең күрсінді апа сізге бір сыр айтайын тек екеуміз ғана білейік әзірге деп бір сырғып жақындадым анам елең етіп орамалынан оң құлағын шығарып басын бұрды соңғы жылдары кәріліктен құлағы нашар иіститін болып барады мені не айтады екен деп тағатсыздана қалды сол баяғыда сен қақсай берген соң бір келіншекпен жақындасқам мінезі асау екен деп бір жылдан соң тастап кетіп едім жақында соны көрдім деп біраз үндемей қойдым апам да бір сырбаз ғой үндемей тыңдап отыр ары қарай жалғастырдым сол бір еркек баланы мектепке тасып жүреген дегенім сол еді апам е деп елең ете түсті артына түсіп баланы көрейін деп едім деп созып қоям әдейі ол саған қарап жүре ме байға тиген шығар деп апам шорт кесті апа оның шайпа мінезімен кім алады? деп едім олай деме тесік моншақ жерде қалмас деген деп мат қойды апа үйіне дейін бардым байға тимепті баласын бағып отыр екен е ол баланы кімнен туыпты деді апам көзі ежірейіп кетіпті апа сол бала бар ғой деп біраз апама қарап тұрдым ий айтсаңшы созбақтамай деді жақтырмай сол бала көкемнен аумайды деп қойып қалып мен оған ат дедім апам денесін түзеп басын суыр құсатып қақшитып алып қойшы деді де маған қадалған қалпы үндемей қалды апа ақ саған осы жасқа келгенімде өтірік айтып не бопты деп қоям бір кезде байқұс шешем әпкел оны мен біздің тұқымды жазбай танимын деді апа оның тегі дайыр екен деп едім ол дайырып. деп басын қақшан еткізіп бір сәт тілден айырылып қалды сосын қос алақанын көкке жайып о жомарт аллам сенің бір рахымыңды салатыныңды білгем дәл қазір өліп кетсем арманым жоқ деп дауыс салып жылап жіберді не істерімді қалай жұбатарымды білмей есім шықты апам арғы бергіде өткен ата бабаларының аты жөндерін түгендеп әруақтарға алғысын жаудырып әлі жылап отыр жансұлудың оралар уақыты болып қалды апамды сабырға шақырмасам ол келіп қалса не деймін апа қойыңыз енді қазір жансұлу келсе не дейміз дедім екі қолын қаусыра қысып жасырмаймыз айтамыз баламыз бар деп деді апам маған алая қарап осы уақытқа дейін мен әдейі айтпай келгендей апа әзір оған айтуға ерте баланы шешесі бізге ұстатпай. менікі деп отыр дегенім сол еді ес. Yes. деп ұрысты сен әкес емес емеспісің неге тек онікі болады апар мені тартып алам дегенге көшті басым бәреге қалатын болды шошып кеттім анамды алдай бастадым апатай бірден бас салсақ үркітіп аламыз алдымен менікі екенін дәлелдеп барып аламыз деп сен ол келінді мына босағадан аттаттыр сонда бала біздікі болады деп бұйрық берді айсара келе қалатындай дұрыс айтасыз әзірге жансылуға айтпаңыз мен ертең барып олармен сөйлесіп келейін одан соң жансұлумен келісеміз деп аш бәледен қаш бәле десем жансұлудың балада не шаруасы бар өзі бала көтермеген соң қуып жібермегеніне рахмет айтсын осы күнгі дейін деп күшейді мақұл апа ешкімге айтпай бір екі күн шыдаңыз деп жалынып әрең тыныштандырып жатқанда жұмыстан келді сыр бермей кешкі асқа отырдық байқаймын апамның жүзі жайнап әжімдері жазылып жанарына нұр пайда болыпты шіркін ұрпақ адам да тіпті жан жануар да ұрпақ үшін қандай қиындыққа шыдамайды қандай ерлікке бармайды ширек ғасыр түндерде ұйқысын бөліп алладан тілегенін бергенін естіген апам тамақтан соң орнынан тұрғанда белінің бүкірейгені де жазылып кеткендей болып қайқан қағып құптан намазын оғай. Жазған құлда жазық жоқ деп балам үшін айсараның босағасына тағы келдім темір есіктен кіре алмай қанша тұрғаным аздай маған ісі түсіп тұрмаған соң айсара есікті ашқысы келмеді үлкейткіш тесіктен сығалады да менің жалпақ бетімді көріп ары кетіп қалды қоңырауды ұзақ бастым ашпады жарты сағат тұрдым баспалдақтың сүйенішіне асылып қоңырауды тағы бастым тіпті еске келіп сығаламады да мен екенімді білді есіме көрші бозбала түсті оның қоңырауын басып едім тесіктен де қарамай есікті ашып жіберді мені көре о аға ассалаумағалейкүм деп қос қолын созып амандасты да қош келдіңіз төрлетіңіз деп қонақжайлық танытты рахмет сұлтан дедім жігіттің есімін өткенде айсар айтқан соны білетінімді байқатып мен мына көршілеріне келіп едім есікті ашпай жатыр маған бір жақсылық жасашы бауырым қоңырауын басып мені кіргізіп жіберші деп өтіндім жақсы аға деді де аяғына шәркейін іле салып маған ере жөнелді Қазағы мінез деген осы неге сізге ашпаған есікті мен аштыруым керек болмайды тіпті мен сізді толық танымаймын ғой деген де жоқ бауырмалдығы сондай қолынан келсе көмектескісі келіп тұрады сұлтан деп есікті ашып қалған айсара жігіттің артында тұрған мені көріп тіксініп қалды бірақ есікті қайыра жауып алған жоқ абырой болғанда тәте іші ағай подъезде тұрғалы көп болды бүгін түн суытып барады ғой деді де өзі пәтеріне қарай тартты мен қолымдағы үлкен сөмкемді сүйретіп ішке кірдім де қалайсыңдар деп жалпылай амандастым сәрсен сенен бұл үйден басқа жаққа көшіп кетпесем құтылмайтын шығармын деді айсара бұлданып дұрыс айтасың басқа жаққа көшесің деп тиіссе сырт киімдерімді шеше бастадым. Айсара менің енді шығып кетпесімді біліп ас бөлмеге тартты ұлым көрінбейді мойнымды созып қонақ бөлмеге қарап қоям кел шәй қояйын ба деді асауым қайдан күн шыққанын бала қайда дедім дедім алдымен ана бөлмеде дэндие ойнап отыр мен барып сүйіп келейін дедім де ұлыма тарттым менің жарық дүнием жатын бөлмеде ойнап отыр екен есіктен енген мені көре аға келдіңіз бе деп қуанып орнынан атып тұрды келдім дедім де көтеріп алып құшағыма қысып төбесінен сүйдім иісі жүрегімді ертіп жанымды жадыратты саған мен конструктор әкелдім деп есік алдындағы үлкен сөмкені ашып әу қорапты алып бердім мәссаған деп қуанған балам қонақ бөлменің ортасына отыра қалып қорапты аша бастады айсараға алып келген жадор деген француз әтірмен Мерси деген конфет пен шампанды қолыма алып асүйге келдім ол барын дастарханға салып шай әзірлеп жатты сыйлығымды көріп о сәрсен мырза сыйлық алуды үйреніпсің ғой деп күлді Ол тапқан анадан нені аяйын деп мен де бөсіп жатырмын сәрсен ол ол сенікі деп кім айтты деп қасарсады ғой мен айттым айтпесе неге тегі дайыров сәрсен менің адамның аты дайыр деді нырс етіп жүрегім дір етіп басыма шапты мына қатын мені жындандыратын шығар айсара қандай атаңның деп айқайлап жібердім Нағаш адамның? деп ол да қайтпайды сазарып неге біреудің баласын нағашыңа жазасың жазбай әкесі берекесіз болса әкесі хабарсыз болса де деп түзеттім өзімше қандай болса да әкесі жоқ сондықтан өз қалауымша жаздым деп лезде баяғы долы қалпына түсіп алды айран көзі ежірейіп жалқын сарыға бояған шашы жалп жалп етіп бетін жауып кетті желеңнің омырауы алқам салқам еркектен аяғын тартар емес айсара менің сабырымды сынама сотқа берсем де осы баланың әкесі екенімді дәлелдеймін менің жыныма тимей жүнге кел маған тием десең баламен алам Тегін келмесе тегін маған жаздыр мына үйіңнен жөндем үйге қазіргі салынып жатқан кең орталықтағы үйлерден пәтер әперем сонда көш дедім істі сағызша созбай басын ашып деп жаңа ғана көгеріп отырған әйел бірден өтірік айтасың деп сенбеді мұндай ақымақты кім көрген неге өтірік айтам тисең алам жоқ сені не ғылам осы свободам артық деп өзінше шалқая қалды балаң бар енді байың болады жақсы емес пе отбасылы болған маған отбасы керек емес балам бар болды сен пәтер әпересің бе деп саудаласты әперем егер бала шынымен менігі болса дедім қазір деп ішкі бөлмеге кетті де қолына туу туралы метіркені ұстап қайта келіп өзінше түсін жылтып маған күле қарап міне деп тұсынды о тоба сенейін бе сенбейін бе құжатта әкесі сәрсен жоланұлы дайыров есім сойы жанболат сәрсенұлы дайыров деп тұр анасы деп айсара жазылған туған жылы да екеуміз жүрген жыл туған айы шілде қолым дірілдеп көзім бұлдырап қайтара оқып шықтым айсара болса жағын таянып маған масаттана қарап отыр жаңа нағаш атамның аты деп едің ғой дедім басқа сөз таппай жәй сені жындандырайын дедім неге менің атымды алдың деп сұрадым енді әкесі сен болған соң деп күліп қояды саған қалай рұқсат етті менің құжатымсыз ақша берсең бәрін сатып алуға болады ғой деп қояды басымды сонша қатырмай бірден неге айтпайсың менің де жеті жылдан бері басым қатып жүр ғой сенің де басың қатсын дедім деп менен үшін алғандай масайрап тұр айсара мен бүгін барып анама қарындастарым айтам сен маған тиесің бе жоқ па айттым ғой тимеймін Балана көмектессең болды деп кейісімді сөзін жеткізді онда мен уәдемде тұрып пәтер алып берем баламның менімен туыстарыммен араласуына оның тәрбиесіне біздің араласуымызға кедергі болмайсың осыған келсесің бе деді мәселенің басына ашып алайын деп келсем, бірақ баланы тартып алмайсың деп өз қорқынышын білдірді жоға мен анадан баланы айыратын ондай қатыгез емеспін баланы қалаған уақытымда үйіме апарып жаныма ертіп жүрем басқа әкелер сияқты Ол балаға еркектің тәрбиесі керек дедім менің де енді жолдастарым құсап ұлымды спортқа балық аулауға тіпті моншаға алпарып жүретінімді елестетіп масайрап жарайды тек сен біздің жағдайымызды жаса деп шарт қойды жасаймын не болыпты, құдайдан тілеген жалғыз баланың жайын ойламай деп еркекше жауап бердім де айсара менің де саған бір шартым бар дедім қандай шарт деп шаңқ етті өткендегідей ләйліп арақ ішкеніңді қоясың менің ұлымның анасы ішкіш болғанын қаламаймын мен көп ішпеймін ғой деп мүнәйімси қалды түк ішпейсің әйел араққа тез беріледі содан соң оны тоқтату қиын болады ішкен әйелді аналық құқықтан айыратынын білесің ғой сен мені неге қорықтасың деп қайтадан иежірейіп шыға келді айсара сен енді менің заңды әйелім болмасаң да жалғыз баламның анасысың өзіңді дұрыс ұста әрі мені сыйла әкіреңдей бермей екеуміздің қарым қатынасымыз балаға әсер етеді деп бастырмалатып жібердім үндемей қалды енді ана бөлмеге барып баламызға менің әкесі екенімді өзің айтасың мені әке деп атайтын болады сен де сәрсен деп соңқылдай бермей сәке деп сызылып тұрасың енді сендер менің отбасымсыңдар екеумізді тағдыр қосып отыр деп едім ой сарсен тоже қалай сәке деймін деп майысып қалды дейсің қойныма жаттың бала таптың енді сол баланы сүйіп рахаттанып отырсың деп әзілдесіп ұлымыз отырған бөлмеге бет алды. әкемнің тапсырмасын толықтай болмаса да жартылай орындап келем қанағат пен дәурен ұлым барын естіп қуанып енді той жаса ағайынға балаңды көрсет деді анам да біз бір ұл той жасайық алдымен немеремді өзіме көрсекте, содан соң ағайынға той жаса деп ес шығып қуанды қанша қиналсам да жансұлуға жаңалығымды жеткіздім ұзақ жылдар айнымас қимас жан болған жарым анамнан кем қуанбады сонда да әйел емес пе енді жас қатының мен балаңа кетесің бе деп сұрады жанары суланып е жоға. ұлдың шешесіне қатын алайын деп едім тимеймін деп тулап шықты жаман шалың сенен басқа кімге керек деп көңілім бірлеп тастадым дәурен досым сәкебай ұлың бары жақсы ғой сонда да сенің жас елге қосылғаның дұрыс жанболат тұңғышың төлбасым болад әлі жассың қайратың да дәулетің де жетеді тағы бір отбасын асырап тұқымыңды жаюға деп қоймады өзінің бәйбішеден бес баласы бар ұлды үйлендіріп қызды ұзатып ақар шақар өсіп өніп немере сүйіп отыр Аттыға еріп жаяудың таңы айырылыпты дегендей бақытты жанға еріп ойдағымның бәрі бола қалады деп асып басып кетпейін дедім біздің елде мұсылманшылық әсте әсте кәпір болу бір пәсте деген бар сол айтқандай алдымен осы баламды сіңіріп алайын аллаға шүкір деп содан досыма ойланайын алдымен жанболатымды үйіріне қосып алайын деп қойдым көңілін жықпай анам немересін сүйіп құшағына алып жатып мейірі қанды қарындастарымның қуанышын айтып жеткізе алмаспын ағайынға ұлан асыр той да жасалды әйтеуір сыртымнан айтылатын құйрық жалсыз тұқымсыз сәрсен дегеннен құтылдым ұлымды жұма күні мектептен алам да сенбі жексенбіде қайда барсам да ертіп жүрем ол да әке деп соңымнан қалмайтын болды жарты жылдай ұлымды қызықтап болдау дегенде дәурен баяғы жырын тағы бастады бір күні үйіне шақырып балдызымен таныстырды есімі жадыра екен атына сай жадырап тұрған қоянның көжегіндей әппақ сүйкімді дәурен досым есі көрген деме бір баласы бар деме өмір көргенде сенің жағдайыңды ұлыңды сұлуды бәрін біледі бір шаңырақты ұстауға ақылы жетеді ортада бірдеңе болып жатса жан сұлуға береді құдай берсе топырлатады деп кепілдік беріп қоймады көңіліме жағып тұрған соң көп ұзатпай сөз салдым ол да қарсы болмады апама келіп айтып едім айттым ғой жомарт құдай берейін десе ерте кеші жоқ енді аллам кіші келінің етегінен жарылғасын деп бата берді жас болса кетіп барады түбіде ақ шаштар қылтия бастады уақытты оздырмайын деп анам бастап барып құда түсіп жадыраны үйге кіргізіп алды. шариғат жолмен неке қиылды жансұлу жүр абысынға ұқсап жадыра томпаңдап ертелі кеш бір тынбайды анамның шынайы бақытты болғанын көргенім осы сәкебай мені енді меккеге үлкен қажылыққа апаршы деп өтініш жасады әкеме берген уәдемді орындап едім сонда да анадан нені аяйын арқалап апар десе де барам ғой ал барайық деп құжат жөндетіп жатқанда жадыра жақсы жаңалығын жеткізді сәке таңертең дәрігеріме барып едім құрсағыңыздағы егіз болады деді деп қуантты не дейді деп, деп келіншегімді көтеріп алып сүйе бердім апама жолдан келген соң айтайық сіз қуанып жүрсін деп алдымен жеткізгенім ғой деп қояды майысып апам айтқандай алла жомарт қой күзге қарай жадыра бір ұл бір қыз босанды анамның бақытын сипаттап да білесіздер сол қуаныш сіздерге де жұғысты болсын бір жетіден соң қос шарананың біреуін жансұлу біреуін жадыра көтеріп перзентханадан шықты сол күннен ұлымыз жансұлуға қызымыз өзімізге тиісті болды жанболат келсе әжесінің бауырына кіріп кетеді кең болсаң кем болмайсың деген сөз бар ғой екі әйелім дархан мінездерінен әпкелі сіңлі ағайынды қыздардай болып күллі әулет бір шаңырақ астында өсіп өніп жатырмыз әкеме о дүниеде берген барлық уәдемді орындап мен нағыз бақытты еркек болдым қазір ойлаймын мен осы о дүниеге барып келмей ақ о бастан өмірімді реттеуіме болар еді ау деп тентектігімнен бе аңғалдығымнан ба төрт құбылам тең жас кезімде ертеңгі күнімді ойламай жүре беріппін құдірет шарапаты мол жаратушымыз о дүниеге бір апарып алып келіп қана бұл дүниедегі адамдық еркектік парызымның бар екеніне көзімді жеткізіп ойындатып тау. апам айтпақшы алланың пендесіне деген сүйіспеншілігі шексіз ғой шіркін ер адам ұсақталмаса одан қалар ұрпақ та қуатты болатынына осыдан кейін көзім анық жетті қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсте бөлімінде өздеріңізге қызықты ә, жаңағы ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер жинағы бар аудиокітаптар бар нақыл сөздер бар қызықты мәліметтер үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар қазақша рецепттер қолөнер бар осы жерге кіріп өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе осы жерге кіріп осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар барлығы өмірден алынған болған оқиғалар сондықтан менің каналыма тіркеліп қазақша контентті қолдап отырыңыздар жүз мың оқырманға жетейік